Ассалаумағалейкум, құрметті хоккей сүйер қауым. Бүгін Атырау қаласы осы бір сәтте жастар хоккей лигасының матчын қабылдайын деп жатыр. Сіздермен бірге осы матч бойы комментаторлық қызметте жұмыстанатын болады Ислам Қадырбаев мен және менің әріптесім Азамат Тоқмұрзиев болады. Барлықтарыңызды қош келдіңіздер дейміз біздің InSport берілген эфирге. Атыраудағы жас батыр атты осы маусымда дебютынан жасап жатыран команда қазіргі сәтте топ командалардың бірі, басты чемпиондыққа үміткер командалардың бірі Астаналық Барс командасын қабылдайын деп жатыр. Негізінде екі бірдей ұжымда турнирлік кестенің ең бір жоғарғы сатысында орналасқан, сондықтан да бүгін жанкешті ойын болатынына менің күмәнім жоқ. Көз алдарыңызда жас батыр соңғы Алматыға қарсы матчтан кейін жеңістен кейін екінші орынға көтерілді 30 ұпайменен. Жалпы минималдық тұрғыда 29 ұпайменен Барс төртінші орында тұр, ал құлагер өз сапында соңғы екі матч торпедоны ұтып үшінші орынға жайғасқан екен. 22 матч өткізді және 16 ақ матч өткізген астаналық команда, сондықтан да әлі де өзінің ұпайларын астаналық Барс командасы алатынына ешбір күмәнім жоқ. Былай қарап тұрсаң, жас батыр командасы ең көп матч өткізген екен турнир кестеде. Владимир Истомин және оның атасы Владимир Никитин, бұлар жазылып тұрғандай голкиперлер бүгінгі Барс командасының, және Данил Фанайл және Григорий Вагане, ол жас батыр командасының қақпашылары. Біз болса қазір әнұранды тыңдап бірден матчты бастайтын боламыз. Хиуаз Доспанов атына мұз айдынға қайта ораламыз. Әнұраннан кейінгі матч бізде, мен айтып өткендей, жас батыр және Барс командасының арасында. Масленик команда капитан Решетник болды. Барс командасының Решетко Глеб командасының басты капитаны. Дәл сол жігіт қазір бірінші бесіктің қорған шебінде. Жүсіпбеков Аслан оған көмектеседі, және де Аканкин, Мигунов, Кашевник, осы үштігі форвардтардың есімдері алғашқы бестіктің қазір мұз айдынға бірінші болып солар шығатын болады. Сергей Старыгин, Алексей Обухов тренерлік бапкерлік тізімдегі жігіт мамандар, Никита Байцов, Константин Трибунский, Харченко, Медведков Андрей және де Климент Баранов. Ол бестік жас батырдың алғашқы ивен дереб Михаил Смольников, бұлар жас батыр командасының бапкерлік есімдер. Жалпы бірер сөз айтатын болса, Константин Трибунский қазір басты Қазақстан Республикасының U18 жастар арасындағы басты құрамнан келді. Санкт-Петербургта болған турнирде жалпы ойын өрнегін көрсетті. Төртінші бестіктің қорған шебінде Константин еңбек атқарып келді. Енді былай айтқанда сәтті деп айта алмаймыз, ешбір қорытындыламай ақ қояйық. Оны сіздер де жақсы білетін шығарсыздар, жалпы еліміздің дәл сол турнирде қалай өнер көрсеткендігін. Дей тұрғанменен біздер Константин Трибунскийді командаға аман есен оралғанына қуаныштымыз, және алғашқы ойында бірінші бестікте бірден Никита Байцовтың тандемінде көре алатын боламыз. Жалпы Трибунскийға тек қана үлкен, ендігі сәтте Қазақстан Республикасының атынан шыққан сәтте үлкен сәттілікпен жеңістер тілейтініміз дұрыс. Ал енді Барс командасының бас бапкері Сергей Васильевич Старыгиннің есімі өте ерекше көзге түсетіні анық. Өскемен хоккей мектебінің түлегі бұл кісі. Тренерлік жалпы мансабында көп нәрсені көрген, көп нәрсенің майын сыққан кісі десе де болады. 61 жылы туылған Өскемен қаласында. Жалпы
ойыншы кезінде бұл кісіде сол өскеменнің торпедода ойын өрнегін бастады, одан қаласымен кезінде дүркіреп тұрған алматылық еңбекте де ойнады. Және екі бірдей жақсы мықты маусымды минсктік динамода өткізіп, содан кейін соңғы өзінің ойын мансабының үш маусымын өзінің елінде өскеменнің торпедода ойнап, жалпы сол мансапты аяқтаған болатын. Ендігі бапкерлік мансабына келетін болсақ, әрине бапкерлік мансабында көптеген цифрлар, көптеген атаулар мен есімдер бар. Көбінесе еліміздің жастар құрамын баптаған маман десе де болады. 2005-2006 жылдары Ертіс командасының бас бапкері болды. Ол бұл тұста әлі Қазақстан Республикасының біріншілігі жоқ еді. 2005 жылдары Ертіс командасы ресейлік бірінші лигада ойнайтын тұғын еңбегін сонда жасап жүрді. Одан қалысымен 2012 жылдан бастап осы күніге шейін 2019 жылға дейін Қазақстан Республикасының жастар құрамында да мансабын өткізді. Өзінің бапкерлік мансабын одан қалысымен 17 жылдан бастап Снежный Барсы командасын ұстады. 2018-2019 маусымда дәл сол Снежный Барсы командасымен жастар хоккей лигасында енді коронавирустық кезеңге дейін енді біз білеміз, Снежный Барсы командасы жастар хоккей лигасына ойын өрнегін көрсетті. Ресейлік командалармен көп сынасқан болатын тұғын. Алтай бар, өскеменде жақсы мүмкіндік қазір Валерий Хальзевте. Иә, сөзінде бөліп тастап жатыр Валерий Хальзев, бірақ та нәтижелігі жоқ. Иә, бұл тұста енді өскемендегі Алтай командасы болды, Астана Снежный Барсы командасы болды жастар хоккей лигасында ойын өрнегін көрсеткен ресейлік. Сол кездегі автомобилистің жастар командасына 1-8-ге дейін жетіп ұтылысқа ұшыраған болатын 2018-2019 маусымда. Жалпы бұл мен айтып өткен ең бір мықты жақсы кезеңдер десе де болады. Бұл үлкен ірі әріппен жазуға лайықты Сергей Старыгин атты бапкердің. Ал ендігі сәтте қазір көріп отқаныңыздай ендігі Қазақстанның жастар хоккей лигасындағы Барс командасының бас бапкері, оған қазіргі таңда көріп отырғаныңыздай Алексей Владимирович Обухов көмектесіп жүр. Иә, Барс командасының біз көріп отырғандай бүгін ертең енді атыраулық командаға қонақтыққа келіп отыр. Одан қалысымен бұл ұжымның алдында әлі де қонақтық кездесу сериясы бітіп, өз елінде Алматыны қабылдайтын болады. Ал жас батыр болса, осыдан кейін мығым Барс командасынан кейін дәл сондай мығым оралдық Ясырыбы командасына қонаққа барады екен. Сондықтан да біз болса Климент Барановты көріп отырмыз. 2 метр айыпқа өзінің тізесіменен қарсыласын соққаны үшін 2 метр айыпқа айыпталып отыр. Және жақсы Семьянин жылдам жігіт, өзі соққанды да жасай алады, бірақ та мүлдем қақпаға бара қойған жоқ бұл соққы. Бұл адам саны аз кезінде жасақталған бірден бір мүмкіндік бола білді жас батырдың. Және қазір позициялық шабуылды құнттауға тырысатын болатыны түсінікті Барс командасының. Қазір енді біздер ойлануымыз мүмкін, біз неліктен былай енді былай айтқанда мығым мықты Барс командасы қазіргі таңда 4-ші орында тұр деп, бар жоғы Барс командасы 16 матч өткізген екен. Жалпы көрсеткіші жаман емес. Соның ішінде 11 рет ұтысқа ие болған. Ал қалған матчтарда овер таймы бар, гулиті бар, жеңіліс ұшыраған екен. Былай қарағанда жаман емес, жақсы статистикалық мағлұмат. Ал жас батыр былай екеуін есепке алатын болсақ 22 бірдей матч өткізген екен, тіпті 6 матчқа көп Барс командасы. Сондықтан да негізі астаналық ұжым әлі де өзінің ұпайларын әлі де басқа да қарсыластарының арасында ойнап алатындықтары түсінікті. Сондықтан да былай енді әлі де айтуға ерте десе де болады қорытынды сөздерді бұл команда жөнінде. Ал Құлагер командасы кеше өскемендік торпедоны 2 бірдей матчта дүзе бүккеннен кейін қазір жаман емес мықты орынға орналасты, 3-ші орында тұр мығым орнында. Ал жас батыр командасы 2-ші орынға көтерілді Алматыны астан кестен шығарғаннан кейін соңғы матчта.
Осылайша біздер енді қай-қай команданың соңғы матчтар туралы, келешек матчтар туралы бірер сөз айтып өттік. Ендігі сәтте ойынға бір кішігірім көз тігетін болсақ, барша 30 секунд уақыт қалған екен. Бірақ та Барс командасының орындауындағы жасалынған бірде-бір позициялық шабуыл шегін көре алмаспыз. Бұлай енді қазір Барс командасының берілген ойыншылар тізіміне бір көз жүгіртетін болсақ, толыққанды бір 90% 2005 жылғы жігіттер екен. Негізі иә, байқалып тұр, Сергей Васильевич Старыгин дәл осы жылдағы түлектердің көзқарасы, түлектердің қарасы жалпы көп екенін байқауға болады. Ол да енді қуантпайтын жағдай емес, әрине қуантады. Әрине бұл да өзіндік бір келешекте мығым хоккейшілер тізіміне айналатындығы айдай анық. Батырхан бұл Баймырзаев болатын тұрғын шайбыменен қазір өзінің әріптесіменен алмасып отыр. Негізінде жалғыз қорғаушыға алданбаған жөн, Никита Байцов. Байцовтың шайбасы жақсы. Ай-ай-ай, жоқ, бұл тұста ендігі сәтте қазір төрешінің ысқырған естіп отырып, осылайша қазір шайбаны төрешілер қауымы тыңнан ойынға қосатын болады. Жалпы төрешілерге бір көз жүгіртетін болсақ, ол бас төреші Виталий Игнатьев, оған Руслан Дәулетбаев пенен Данил Денисов көмектесіп жатыр. Қазіргі таңда осылайша 3-1 төрелік етіп жатыр. Ал параллельдік матчтарда не болып жатыр? Онда Атыраудан кеткен Алматы командасы Оралға жөнелтіліп, қазір Ястребы командасыменен тики тіресіп жатыр. Ястребы Алматы әлі де біздегідей матч дәл сондай батыс уақытыменен басталды. Иә, біз білеміз, батыстағы уақыттық пойыз бір сағатқа артқа екен астаналықтардан қарағанда. Сондықтан да кішігірім ертерек басталды десе де болады. Осылайша батыстағы жастар хоккей лигасының барлық ойыны қазір еліміздің батыс бөлігінде өтіп жатыр. Есеп онда да 0-0, бізде де 0-0, ашыла қойған жоқ. Жігіттерде асығыстық жоқ секілді. Жақсы шайба талас, бұл тұста аяғына мығым істей алмай алған Пантелей Семьяниде болады. Бірақ та төрешілер заңға сәйкесінше барлығы дұрыс болды дегенге келтірді. Мүмкіндік жақсы, осылайша Данил үлгерді. Бұл негізі Ванаевтың өзіндік жеке тұрғыдағы жасалған қателігі болатын тұғын, бірден фиксацияға алу керек еді шайбаны. Алайда өзінің тіпті ыңғайсыз позицияға қарай апарып соқты бұл шайба. Бірақ та намысқа тырысып Данил аяғын созып, шүкір аяғының ұзындығы да баршылық қой Данил Фанаевтың. Сондықтан да ондай қатты қиын бола қойған жоқ бұл жігітке бұл шайбаны қайтаруға. Осылайша жақсы бір мүмкіндіктен бірі қазір Барс командасы бар жоғы 7-ақ минутта ойласып тауып отыр. Оған дейін менің есімде жоқ бір қай-қай команда бір дұрыстап тұрып соққылап жасап, немесе дұрыстап тұрып бір шабуыл шегін соңына дейін жеткізгенге дейін. Трибунский, Фокин. Трибунский алыстан, бірақ та өзінің қолына бірден Владимир Истомин алып отыр. Ал бізде болса жарнама. Заряжай на своих Пари-матч. Выигрывай бонусы и наслаждайся игрой. Поддержи своих. Скачивай приложение Пари-матч или регистрируйся на сайте. Заряжай на своих Пари-матч. Қазір басты гол плюс пас жүйесі бойынша мықтыларды көріп отырмыз. Ол Артем Кашевник, ол Барс командасына 11 гол соққан, 8 ассист, 19 ұпай. Жалпы негізі тіпті жастар хоккей лигасына да бұндай көрсеткіштер негізі сұмдық көрсеткіш болып есептелінетіні түсінікті. Жаңағы ең бір сондай толыққанды жақсы мүмкіндіктерінің бірі, жалғыз мүмкіндігі десе де болады Барс командасы ойлап тапқан. Бірақ та бұл тұста да Данил Фанаев өзінің бар талантын, бар еңбегін, бар білгенін қоя білді. Қазір шайбаға тыңнан Алдамжаров Абдулмансур менен Александр Мигунов тіресетін болады. Барс командасы алғашқы бестігі көз алдарыңызда. Мигунов барын салды, алып шықты, бірақ та Хальзевте де көмектесу әлек. Бұл тұста енді жас батыр командасы толыққан шайбаны ұстаған жөн бе еді. Алайда бірден
алға қарай лақтыруды жүн көрді. Алдам Жарыф аяғына дәл түсіп еді. Негізінде бұл тұста шайба жас Батыр Камаз ойшына соққы қиыр бұрыштан Климент Баранов. Жоқ, кешірім өтінем, Пименов бұл болған. Алексей Пименов түр тұлпаты да физиологиясы да негізі Климент Баранқы өте ұқсайтын жігіт екен байқау қолады. Тек қана Пименов қазақстандық болса, енді Баранов Ресей Федерациясының азаматы екенін тағы да жеткізім келеді сіздерге. Владимир Истомин қазір көз алдарыңызда болған. Былай енді потенциалы бар. Жақсы ойын өрнегін көрсетіп жүрген мығым қақпашылардың бірі десе де болады. Негізі бұл жігіттің де мансабына бір көз қарайластырып қараған жөн. Құрметті жанкүйерлер менен хоккей сүйер қауым, қазір Медведковтың пасы айналшыға 180 градусқа айналып пас берген сәті Андрейдің Илья Харченко. Мына бір жүгір жүрген бестік жас батыр, біз білеміз жас батырда енді көп бестік жоқ, бар жоғы толыққанды екі бестік бар, және үшінші бестігі енді бір жинақталған бестік десе де болады. Дәл осы Илья Харченко бастаған алғашқы бестік негізі жас батырдың бір 70-60 пайызын құрайтын бар голдарының толыққанды. Сондықтан да голды соқса осы бірінші бестіктен күт деген бір қағида да бар секілді. Ал бізде болса алғашқы айып емес, бұл екінші айып. Бірақ бас команда үшін алғашқы болып есептелінеді. Жәңгір Қырғызбаев қазір ойын таяғын заңсыз қолдан құлатқан үшін 2 минут айыпқа, арнайы боксқа жіберілді. Бірер секундтар бұрын жасақталған айып еді, көре алмай қалдық. Бірақ та қорытындылай келе 2 минут ендігі болашақ келешектегі 2 минутты қазір жас батыр командасы ойнататын болады. Азамат, бізбен бірге болсаң осы бір басымдылық туралы не айтасың? Жас батырдың ендігі осы басымдылықты орындай алатын мүмкіндігі бар ма? Сөз кезеңі өзіңде. Спасибо большое, Ислам. Еще раз добрый вечер, дорогие друзья. Да, важный момент того, что сейчас именно жас батыр должен использовать это преимущество. И сейчас вот был замечательный момент для того, чтобы могли парни забросить шайбу, но видим, что Истомин внимательно работает на своей позиции. Но, отвечая на твой вопрос вновь, все мы знаем, как жас батыр умеет играть у себя на льду. Того доказательством может служить и последняя игра против команды Алматы, где ребята и вовсе разгромили своего оппонента с счетом 7-1. Да, в первой игре, конечно же, отмечали мы не раз, что подопечные Евгения Дерябина должны были выигрывать эту игру, сравняв счет, а здесь опасный момент. Не совсем удачно прилетела шайба на голкипера столичного клуба, но, тем не менее, со своей задачей он справился. Ну и так, продолжая игру, рассказ об игре жасбатеровцев на своем льду, так же, как и старшая команда Бейбарс, на своем льду они играют предельно хорошо и, конечно же, раз за разом радуют своих болельщиков. Фокин, в свою очередь, продолжает атаку, делает передачу в центр на Симеониди. Симеониди назад, бросок, скорее передача в сторону Пятака. И всего 20 секунд остается у жасбатера для того, чтобы реализовать свое преимущество. Вот таким образом, видимо, что и Барас, конечно же, не даст воспользоваться численным преимуществом. И буквально сейчас уже возвращается пятый игрок в составе команды Барас. Тем не менее, жасбатерцы продолжают атаковать. Передача за передачей. И Хальдик попытался обострить ситуацию, но не получилось, так как игроков в составе команды Барас именно в защите было достаточно много, и поэтому пришлось жасбатерцам отступить немного назад.
Сейчас также мы увидели попытку новой атаки, но также пока что безуспешно. И сейчас видим новую атаку Бориса. Опасная атака была, но тем не менее видим мы также, что Юнфанайлов оказался на месте. Продолжая также говорить об игре Фанайлова, достаточно хорошо последние две игры отыграл 90 номер команды Жас Батыр. Напомню, что в первой игре против алматинцев Данил вышел на замену. Здесь может быть гол. И Илья Харченко. Опасно. Лучший игрок в составе команды Жас Батыр сейчас чуть было не забросил первую шайбу в игре. Итак, продолжая про Данила Фанайлова. Достаточно хорошо он отыграл в... А у нас тем временем Егор Шимин удаляется за подножку. Вновь у жасбатыровцев есть возможность для того, чтобы воспользоваться численным преимуществом. Посмотрим, что же будет в следующие две минуты. И, конечно же, здесь предельно важно для подопечного Дерябина. Еще один бросок. Опасно. Ближней дистанции был бросок, но видим, что Истомин вновь спасает свою команду. Итак, продолжая Даниле Фанайлове, во первом матче против Алматы он вышел на замену, достаточно хорошо подменил Григория Ваганяна, но тем не менее, конечно же, этого не хватило, так как алматинцы забросили в отсутствие Ваганяна еще три шайбы, но, конечно же, по ходу встречи, за то время, которое получил Данила, очень много моментов он спас, казалось бы, уже самых тяжелых. Но вновь видим, что Данила сегодня в игре, во втором матче против алматинцев. У нас реклама, судя по всему, сейчас будет. Нет. Видим все, что игра у нас продолжается. Видим Истомина, видим рядом с ним Диар Монаша. Очередное выбрасывание Симеониди против Канты Кирилла. Ну так вот, Фанайлов во второй игре, конечно же, сыграл замечательно. Все мы, конечно же, надеялись, что получится у Данилы оформить клинчит. Мы, конечно же, Исламом на пару всегда в этих моментах болеем за голкиперов. Несколько, конечно, досадное поражение для алматинцев. Надеюсь, болельщики алматинцев не найдут эти слова обидными, но, тем не менее, все-таки усилиями Батыра Маркабаева планы Данилы Фанайлова не вышли в свет. А у нас очередная атака была, и Истомин вновь спасает свою команду. Достаточно опасно здесь и Симеониди играл на пятаке, но Истомин вновь оказывается молодцом в этой ситуации. Тот же самый Симеониди сейчас будет пытаться забрать шайбу после вбрасывания, что у него, казалось бы, получилось, но посмотрите, как хорошо в защите играет Луковенко. Симеониди продолжает борьбу за шайбу. Еще около 45 секунд сейчас батыровцам можно будет использовать свое численное преимущество, но пока, кроме попыток переиграть Истомина, попыток найти ключ к его воротам, мы пока что ничего не видим. Фокин на левом борту делает передачу назад, передачу уже на правый борт. Вновь Фокин, бросок, Истомин. Замечательнейшим образом отстаивает свои владения. Здесь передача на пятак, которая оказалась максимально неудобной от трибунского.
Ну, а у нас рекламная пауза. Увидимся уже после небольшой перерыва. Өз командаңа Паримачта Отостек. Бонустар отып ал да, ойыннан ләззат ал. Өз командаңды қолда. Паримач қосымшасын жүктеп ал, немесе сайтқа тіркел. Өз командаңа Паримачта Отостек. Болып жатыр. 0-0 әлі де ашыла қойған жоқ. Негізгі Илья Харченконың да көріп отырмыз. 18-18-36 ұпаймен қазір ешбір күмәнсіз гол плюс пас жүйесі бойынша Жас Батырдың атындағы ең мықты жігіт десе де болады. Соңғы матчта Алматыға қарсы матч бұл жігіт дубль орнатқан болатын. Ол енді нәтижелі пастар болды. Брен Саран, иә, оларды қоспағанда бір нақты дубльін еске түсіргім келіп отыр. Иә, сондықтан да Илья Харченко жалпы бабында не бір матч өткізсе де бұл жігіттің голы есепке алынып жатады. Ресейлік азамат және мықты қазір жақсы сәт. Басымдылықты әлі де орнатылар емес. Халжев болса бір кішігірім төбелеске де жақын бола қалды. Бірақ та бірден эмоцияларын басты жігіттер. Иә, Абдулмансұр Алдамжаровқа ыңғайсыз жағынан лақтырып көрген болатын. Басымдылықты негізгі кезінде мықты сәттемелер болды Жас Батырдың жағында. Неше түрлі соққыларды жасады. Бірақ та сол қақпада тұрған жарап тұрған қазіргі Владимир Истомин ерекше атап өткен жөн. Иә, бізде болса ендігі ойын таяғымен құлатқан Жас Батырдың ойыншысы болған тұғын. Осылайша бірден қазір Владимир Истомин кетіп қалған көріп отырмыз. Демек шайбаны Жас Батырдың ойыншылары тимейінше ысқырық болмайды. Иә, ендігі сәтте ғана қазір Истомин қақпаға оралып формат 5-4-ке айналуы тиіс. Менің ойымша Абдулмансұр Алдамжаров секілді ойын таяғымен заңсыз ойнаған құлата салды ыңғайсыз жағынан. Осылайша формат 5-4 Барс командасы екінші басымдылығы осыған дейін болған басымдылықты ештеңе ойлап таппаған болатын. Ең бірінші айып осы Жас Батырға берілген болатын тұғын. Кезеңнің басында болды ол, әрине ендігі сәтте кезеңнің соңына қарай келесі басымдылықты алып отыр Барс командасы. Және одан не ойлап табады қазір Старыгин Сергей шәкірттері көретін боламыз. Жалпы позициялық шабуылға жақындайды ма екен. Иә, шайбаменен қазір соққы Фанайлов орнында. Соққы жасап көрген Артем Кошевник болған тұғын. Абдулмансұр Алдамжаровты көріп отырмыз. Кішкене шаршаңқырап қалған көрініп тұр. Бір үлкен бір ойға шомылып отыр. Енді ойланбасқа қандай амал бар сол жерде жүріп басқа несие алады, көмектесе алмайды өзінің ойыншыларына. Өзінің жасаған іс-әрекеттерін бастан кешкен енді ойланып шомылмаса басқа сәт жоқ секілді. Соққы жоқ, алыстан соққы жасаған жоқ. Успеков пас алмасу қазір ендігі сәтте соққы жасап көрген болатын. Бірақ та оны қайтарып отыр Кошевниктің. Жақсы Семенюде күресті, алайда жетіңкіреген жоқ. Оның күресі толыққанды шайбаны алып шығуға. Қорған шекте жақсы өнер көрсетіп тұр. Масинников жүгіріп бара жатыр, команда капитаны. Ай-ай-ай, кішігірім бір қателікке бой алдыруға сәләк қалды Истоминнің орындауындағы. Алайда барлығы намысқа тырысып әйтеуір шайбаны өпірендеп алып шығып келе жатыр. Канкин бірінші бестік Барстың енді басқаларының қарағанда енді осы бірінші бестігі Барсын көп деп уақыт өткізіп тұрмыз алаңда. Себебі оған да басты негіз бар. Енді осындай жойқын шабуылдарды дәл осы жігіттерден басқа ешкімді көріп отырған жоқпын, жасап отырған Шитко. Қазір соңына дейін күресті. Алайда жақсы Масенектің мүмкіндігі, бас бере ма, соққы жасады. Бірақ та қақпаға тіке бара қойған жоқ Артем Масенниковтың жасауында команда капитаны. Біз негізі көріп отырмыз әлсін-әлсін команда капитанының статусы Жас Батырда өзгеріп тұрған. Басында Жабунин болатын тұған Владислав. Қазір Владислав Жабунин тіпті көріп жүрген жоқ. Бұл мұз алаңында неге екені белгісіз. Енді белгілі негізінде
2002 жылғы жігіттер мұз алаңында екеуінен артық ойнамауы тиіс. Заңында ол біреу Масленников Артем болса, екіншісі қазір жүгіріп жүрген Андрей Медведков. Екі бірдей ойыншы. Енді Владислав Жабунин келетін болса, команда капитаны болып жүрген маусымның басында болған. Бұл жігіттің алып тастап отыр, себебі енді екі бірдей адамнан артық шығаруға болмайды екен. Бұлар енді жастар хоккей лигасы үшін ардагерлер болып саналатын хақ 2002 жылғы жігіттер, себебі келесі маусымнан бастап бұл жігіттер басқа лиганың ересек лигаға ауысу қажет болады, себебі жастары келмейді. Тіптен соққы емес, пас болған еді Масленниковтың, жоқ, Медведковтың Абдулмансур Алдамжаровқа. Алайда қандай күшті Хазевтің пасы негізі, негізі пасы да әдемі болған тұғын Медведков Андрейдің, бірақ та қақпаны қозап кетті ма, қақпашы қозғады ма, Абдулмансур Алдамжаров қозғады ма, әйтеуір ысқырық шалынды да қазір жоққа шығарып отыр. Барлық дүнияның барлығын жас батыр ойлап таппай, жігіттер көрініп тұр, жас жігіттер екен. 2005 жылы Абдуллаға да бір көз, Бауыржан Абдуллаға да бір көз қарасымызды жүгіртетін болсақ, өте жас жігіттер. Бірақ енді жүгірістеріне қарағанда өте жаман емес негізінде 2005 жылғы түлектердің. Өз басым ырза болып отырмын негізінде. Ай-ай-ай, бұл тұста не бар? Бұл тұста ештеңе жоқ, заңсыз ештеңе ойланбаған секілді, әдейі емес дей тұрғанмен. Қазір Илья Харченко айналым тұрап, қазір пас берудің жөнін келістіре алмады. Масин Адиат жақсы шайбаны алып шыға білді. Мінекей кетті, міне жақсы контршабуыл. Баранов Климент, Баранов, ай-ай-ай, ең соңғы сәтте Диармана шарады осы тұста. Қазір үшінші номердегі қорған шебінің жігіті соңына дейін ойын таяғын қойып, былай айтқанда ең соңғы күшті салып, сырғып алып шықты жаңа шайбаны. Истомин Владимирге тіпті тир төккізбеді де бұл тұста. Негізі енді не айтамыз, жалпы жас батырдың былай мына бірінші кезеңдегі бір голға деген потенциалы 100% болды. Оны енді мойындаған жөн. Бір голға жүгірді негізі, бір голға ойнады, бір шайбаны алуға тұрарлықтай дүние болып жатыр. Бірақ та енді Истоменде барын салып жатыр, қорғаушыларда барын салып жатыр. Кейде жігіттердің өздері сәтті соңына дейін эпизодты ойнай алмай қалып жатыр. Бірақ та енді менің сөзім естіген жоқ, естіп қалды ма деп едім, алайда естіген жоқ. Ақ жасылды жидегі жігіттер Масленников Артем ыңғайсыз жағынан соққыны жасады, соққы ретінде қабылдауға болады, әлсіздеу болса да. Және жақсы позицияны, негізі позицияны Истомин Владимир керемет таңдап тұр. Қай соққыға да позициясын дұрыстап қойып, орнықты жерде тұрып жауап қайтаруда. Санаевқа әлде бір мардымсыз болып жатыр ма, соққылар алыстан тағы да қайтарды. Данил жалпы бабында кешегі Алматыға болған ойында бұл жігіт негізі неше түрлі шайбаны басын қайтарғанын біз жақсы білеміз. Бір сенімділік келген секілді болып көрінеді маған Фанайловқа. Андай күшті соққы қазір тіпті көрмей жатыр. Бір төбелесіп алысуға да болады сияқты, алысып алуға да неге болмасқа. Бірақ әңгіме ода емес, әңгіме осы тұста міне Пименовтың орындауындағы ойын таяғы қыстырылысып қалды. Жаңағы қорған шебінің жігіттері қыстырылысып жатыр, қақпашылар қыстырылысып жатыр, әйтеуір бере қойған жоқ Пименовқа ерекшеленуге. Бар жоғы бір минут жарым уақыт қалған екен бірінші кезеңнің бітуіне. Ал параллельдік матчта әлде дәл сондай жағдай туындап жатыр. Ястребы командасы Алматы менен ерекшеленген жоқ, 0-0 ойнап жатыр бұл жігіттерде. Енді батыстың командасы жарап тұрып турнирлік кестенің басында орнасқан. Ақтөбе Хальзев мүмкіндік, неге осылайша Валерий, неге бізде болса бірден қазір адам саны аз рөлменен қазір Барс командасы ойнайтын секілді ма? Сол бір соңғы сәтті түсінбей қалды, мүмкіндік болған бұл. Біз жас батыр командасындағы қазір Валерий Хазевтің соңғы мүмкіндігінде жасалынған айып
беріліп отыр, я мүмкін қолданылған жоқ. Алайда айыпқа ие болып отыр, я. Осылайша қазір Валерий 2 минутын жаңағы Алдамжар, Абдулмансур сияқты ойға шомылумен өткізуі қажет. Арнайы бокста отырып, неліктен, неге, қалай, неге болды екен осылай дейтін сұрақтар қойылатын секілді. Басында я, бұл енді бөлек әңгіме. Алғашқы бестік Барыстың Глеб Решетко сол жақ қапталға қарай, Решетко пас қабылдады. Шайбыменен қазір Жүсіпбеков, Жүсіпбеков пен Решетконың арасында пас алмасу. Я, өте жақсы корпуспен ойнауда Канкин. Алайда Баймурзаевты да өзін қояр емес. А я, бұл тұста не істеп жатыр Барыстың жігіттері? Түсіне алмай жатыр Жүсіпбеков пенен Канкин. Я, 20 секунд уақыт қалды. Демек, екінші кезеңнің басын Барыс командасы басымдылықта өткізетіні. Аха, бір тол, кем дегенде бір минут басымдылық бұл жігіттерде болады. Бұл да негізі, я, екінші кезеңнен кейінгі жағдайға өте бір сондай жаман емес статус десе де болады. Бізде болса жаңғыр ысқырық берілу тиіс, дәл солай орын алды. Я, құрметті көрермендер, бізде есеп өкінішке орай немесе қуанышқа орай, я, қайғы команданың 0-0. Хоккей үшін негізі 0-0 есебі мүлдем есеп емес екенін жақсы білеміз. Бірақ та екінші кезеңде тіптен қазір голдан құрастырылған толқындарды жүріп кетері кім біледі, оны ендігі біз тек қана екінші кезеңде ғана жауап беретін боламыз. Данил Фанайл және Владимир Истомин осы жолы жарады. Бірақ та ойынның соңына дейін жарайды ма екен, бұл мүлдем басқа сұрақ. Және бұл сұрақтың жауабын біздер ендігі келесі бірнеше сағаттан кейін білетін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар, инспорт қосулы болсын. Екінші кезең бізде 15 минуттан кейін қосылатын болады. Қазір бізде алдарыңызда бірінші кезеңнің ең қызықты сәттері мен хайлайттар кезеңіне кез береміз. Инспорт телеарнасында үлкен хоккей апталығы. 13-16 қараша. Санкт-Петербург, Қазақстан, Ресей,
және Беларус жастар құрамалары бас жүлдені сарапқа салады. Инспорт телеарнасында үлкен хоккей мерекесінен қапы қалма. Пари матч және про хоккей лигасы жеңіске қуатталған. Наблюдали мы сегодня. Итак, давайте подводим итоги встречи между Арланом и командой Мунайши. Первая же атака мы смотрим, которая была организована Волками. И в ней Тамерлан Бесимбиев открывает счет матча, делает счет 1. Момент достойный внимания, где павлодарцы могли использовать свой момент. Но удачная игра голкипера Арлана. Сегодня у нас Джахар Дударки был на последнем рубеже. Ну и здесь вот смотрим мы, как была заброшена шайба. Хорошее подставление от Галяскара Аипова. Отправляет он шайбу в сетку ворот во второй раз. 2-0 вот ровно после этого эпизода. Хороший проход Кабатаева нам показывает. Не завершился этот проход броском по воротам, но так довольно опасно все это было. Ну и вот легко и непринужденно Тамерлан Бесимбиев делает счет 3-0. И далее, долгое время мы больше не увидели заброшенный шайб. Это уже период встречи номер 2, в котором были моменты, но не было заброшенных шайб. Как ни старались соперники, но так и не смогли они, ни Арлан, ни Мунайши не смогли забросить шайб и реализовать свои моменты. Но досматриваем пока все, что происходило во втором периоде у нас, и вспоминаем все, что было. По этому эпизоду не было удалений. Здесь так потолкались, побились, но судья находился рядом. Никто, как говорится, палку не перегнул и без штрафных санкций. Здесь хороший проход Кабатаева, и вот силовым приемом его остановили. Моменты третьего периода мы с вами смотрим. В нем было две шайбы заброшенных, но эпизод, где не совсем удачно фрау сыграл, но все-таки шайба в воротах не оказалась, но сверху сетки ворот. Кабатаев здесь не попадает практически по пустым воротам. Пока до этого момента не было у нас заброшенных шайб, и все шло к тому, что могли бы и не увидеть их. Но здесь вот Тусубеков все-таки забрасывает шайбу номер 4. Мы сейчас с вами увидели, как закончился этот эпизод. Ну и позже и вот еще вот такое взятие ворот было организовано. В этом моменте Павел Кощеев забрасывает 5-ю шайбу и ставит победную точку. Далее больше уже не увидели. Ну вот этот эпизод тоже достоин внимания. Здесь могли шайбу престижа забросить гости, но вошел удачно в игру Данил Терехов и не позволил шайбе оказаться у себя за спиной. Ну и вот такие вот цифры статистики, друзья. 60 бросков нанес Арлан в этом матче, 27 Мунайши. Существенное преимущество кахштальского клуба. По выигранным брасываниям тоже цифры говорят больше, чем в два раза. Арлан сыграл удачнее, 35 против 15. Шайба заброшенная в большинстве и одна шайба заброшена в меньшинстве у Арлана. Ну и по штрафным минутам 14 у Арлана, 32 минуты у Мунайши. Вот такие итоги поединка, который состоялся в Кокшетау между Арланом и командой Мунайши. Пари матч және про хоккей лигасы жеңіске қуатталған. Кран Барыжас, день второй, пари матч за Стар Хоккей Лига Сы. Ну и в отличие от первого матча, эта игра результативностью особой не отметилась. Команды, конечно, старались, с переменным успехом действовали, но все у нас захлебывалось на подступах к вратарской, на подступах к вратарям. Ну и в целом, конечно, первые два периода голами
нас соперники не порадовали. Но вот были моменты, были поползновения, ну и, соответственно, и силовой хоккей у нас также сегодня случался. Но что в первом, что во втором периоде команды немало, так скажем, удалялись. И, соответственно, реализовать большинство долго ни у кого не получалось. Ну и, конечно, опять же, хочется избегать каких-то журналистских штампов, но все-таки такие матчи, как и вчерашний, называют до первой ошибки. Ну и ошибка эта случилась уже у команды из Караганды. Хотя хозяева, конечно, немало суеты создали у ворот Шестакова, но, опять же, реализация, есть вопросы, есть моменты, но голов не случилось. Ну а Барыжас уже в третьем периоде, конечно, свое взял, вот здесь и в штангу шайба попадала, и, соответственно, вот сейчас посмотрим шайбу Трегубова, Алексей Трегубов, ему здесь Алишер Демил ассировал, но если смотреть на этот гол уже, наверное, при таком ракурсе, то казалось, что там Демил подставлял клюшку, но нет, все-таки Трегубов открыл счет. Ну и это случилось у нас буквально за 5 минут до окончания третьего периода, и казалось, что сейчас Крам большими силами бросится отыгрываться, но Барыжас вторую шайбу забросил, и это сделал у нас Асанали Саркенов, капитан Барыжас. Здесь, конечно, знатную суету в зоне, особенно у вратарской Дубовича, соперник создал, и вот оставалось только уже Саркенову переправить шайбу в ворота, с чем капитан Барыжас справился. Ему там Потапов и Манажанов ассистировали. Ну и дальше уже удалился хоккеист Барыжас. И, соответственно, здесь чуть было потасовочка у нас не случилась. Вот здесь Аламов честно бросит, шайба будет в воротах, но ее не засчитают. Там вот только поднятые арбитры смотрели видеоповторы и в итоге пришли к выводу, что эта шайба была заброшена вне правил. Ну, концовка игры. Снимали уже с ворот Дубовича. Шестером действовали против четверых хоккеистов. Но все-таки свое взять Каран сегодня не сумел. Зато Барыжас в этом компоненте преуспел. И была шайба в пустые ворота отправлены. И таким образом Саркенов с передачи Альмира Уразбаева поставил жирную точку в этом матче. Барыжас сегодня добивается крупной победы. А самое главное — сухой. Поздравляем кипера команды Барыжас Шестакова с сухарем. Ну а команду из Астаны с победой. 0-3. Кран Барыжался 0-3. Сегодня астанчане побеждают. Ну и, соответственно, 3 очка увозят с этого выезда. Ну и итоговая статистика: 38-29 броски по воротам в пользу Крана. 38-29 также выигранные вбрасывания. И вновь в пользу карагандинцев. Одна шайба в меньшинстве. Это вот, кстати, когда Саркенов пустые отправлял, тогда Барыжас играл в меньшинстве. 16 штрафных минут у Крана и 22 у команды из Астаны. Такова статистика. Ну что ж, прощаемся с вами. Любите хоккей, смотрите хоккей и берегите себя.
Итак, вашему вниманию, статистика после первого периода в два раза больше бросков по воротам сделали подопечные Евгения Дерябина. 23-12, 13-8 по выигранным вбрасываниям соответственно. Ни единого гола не было забито в этом матче. Соответственно, и в большинстве, в меньшинстве у нас ничего нет. И 6-4 по минутам в том боксе, соответственно, это 6 и Бараса 4. Таким вот образом выглядят цифры, и буквально через минуту, мы начнем второй период этого замечательного матча, и как, конечно же, отмечал Ислам в завершении открывающего периода этой встречи, да, 0-0, конечно же, не счет для хоккея, так, выразимся. Ну, я бы хотел тоже отметить, отмечал, что кому-то, может быть, это и в радость, но нам, болельщикам хоккея, любителям хоккея, конечно же, хочется видеть в таком матче большое количество шайб, тем более, когда встречаются главные клубы, лидеры таблицы, так сказать. Коллеги, напомню, что Жасбатер располагается на втором месте турнирной таблицы. При 22 играх у них 30 очков, 103 шайбы они забросили, 75 пропустили. Это, конечно же, я уже отмечал, то, что Жасбатер именно такая команда, которая столько пропускает, настолько же и забрасывает, а то и больше, и поэтому. На данный момент они располагаются на второй строчке следом за Ахтубе. В свою очередь Барс располагается на четвертой строчке, но при этом важно отметить, что в 16 встречах они имеют 29 очков. А посему, кто знает, если, конечно же, Барс все свои игры последующие выиграет, то сравнивается Жасбатером, Барс, конечно же, идет намного лучше. 71 шайба и 31 пропущенная шайба у столичного клуба. У нас все готово к началу второго периода. Шайба была брошена. Сейчас Барс пытается начать новую атаку. Попытка броска. Жасбатер не дремлет. Минбаран пытался навязать борьбу, оказать хоть какое-то давление на игроков в белой форме. Сейчас как раз таки они идут вперед. Передача назад. Выжидают момента, конечно же, здесь. Кубаев делает передачу дальше. Передача назад. Жусупбеков. Здесь можно сделать бросок. Нет, интересное решение сейчас было от Кошевника. Но, к сожалению, броска мы так и не дождались. Ну и так же, как отмечал Ислам во второй период, подопечный Тарыгин начали в большинстве. И сейчас, буквально через пару секунд, уже выйдет отсутствующий игрок в составе команды Жасбатер. Спустя пару мгновений, да, только я хотел об этом сказать, как диктор начал уже отмечать появление пятого игрока в составе Жасбатера. Миониди пытается вынести шайбу, это у него пока что не получается. Борис замечательно проводит атаку. Здесь небольшая борьба у борта, но тем не менее здесь смотрим. Жасбатер хорошо выносит шайбу на пределы своей площадки, но здесь, конечно же, Барас будет первым на шайбе. Нон-стоп-плей у нас 2 минуты. Я, если честно, не помню, что во втором периоде была остановка, но тем не менее вот такую вот статистику нам показывают. 2 минуты без остановки, и вот только сейчас после броска стороны команды Барас видим мы Фанайлова Данила.
90-го номера, который передает шайбу в своей ловушке судье. Замечательнейшим образом проводит серию игр. Данил говорил мне уже в первом периоде о том, что немного не хватило ему для того, чтобы оформить клиншит в матче с Алматой. Допомню, там матч закончился со счетом 7-1. И, конечно же, очень много моментов было у алматинцев, но, тем не менее, Данил вот таким вот образом вышел героем из всех этих моментов. И, конечно же, досадная шайба со стороны Батора Маркабаева. Ну, а сейчас у нас голевая засуха. Барс пытается идти вперед. Передача направо. Конечно же, немножко затянули с передачами игроки Барыса, и поэтому, может быть, и завершилась атака. Ну, а мы видим, что покидает лед игрок команды Жас-Бахтар. Сейчас увидим, кто же это у нас. Но это никто иной, как именно Алексей за задержку соперника клюшкой покидает лед. 13 номер команды Жас-Бахтар. И таким образом предоставляется замечательная возможность для Барыса для того, чтобы забросить первую шайбу в этой игре. Но пока что Жас-Бахтар хорошо действует в вбрасываниях. Передача вперед. Роман Садыков неплохо сыграл в защите. Илья Харченко пытается оказать давление на игроков. Здесь ему помогает Климент Баранов. Вот таким вот образом отвоевали шайбу. Не раз, конечно же, мы с Исламом отмечали связку Баранова и Харченко. Невероятная, сумасшедшая связка, которая, конечно же, в будущем при возможности дальнейшей игры в Казахстане, я думаю, это как раз и те игроки, которые будут наводить страх на любую защиту. В чемпионате Казахстана уже про хоккей Лига С. Потому что на данный момент эта связка, конечно же, выглядит очень и очень даже симпатично. Чего стоит, конечно же, последняя игра против алматинцев, если не ошибаюсь. И Харченко, и Баранов отметились в том матче дублем. Ну и, конечно же, стоит также отметить то, что и приводили они своих партнеров по команде с заброшенным шайбом. И поэтому я считаю, что, конечно, Климент Баранов и Харченко — это те игроки, которые будут, конечно же, выводить любую команду, атаку любой команды на новый уровень. Передача на пятак здесь не проходит. Попытка, конечно же, была не совсем хорошая со стороны Абдулы, но это, конечно, не пытка. 40 секунд остается до того момента, как мы вернемся к привычному нам формату. Здесь барысовцы хорошо защищаются. Небольшой, конечно же, сумбур, и непонятно, что произошло в действиях барысовцев, но, тем не менее, все это списывается на нет. После хорошей игры в защите со стороны Жас-Батыра, Барыс идет вновь вперед. Хороший проход от Луковенко. Но вновь мы видим, как стена в виде защитников Жас-Батыра вырастает над столичными ребятами. Вновь видим атаку, молниеносный проход. Хороший момент, но, к сожалению, здесь, если не ошибаюсь, это Кошерный пытался пройти через всю защиту. Здесь бросок. Отлично играет Истомин. Конечно же, хорошая атака со стороны Жас-Батыра, который, опять-таки, пока что заканчивается ничем. А у нас тем временем прошло уже 5,5 минут с начала второго периода. Жас-Стар, хоккей Лига С. Жас-Батыр против Барыса. И генеральный спонсор, титульный спонсор Казахстанской Федерации Хоккея является букмекерская контора «Паримач». «Паримач» играют они, а побеждаешь ты. Именно «Паримач» является
лучшим онлайн-букмекером. Онлайн-букмекером номер один в Казахстане. Барс вновь с шайбой. Вновь у нас нон-стоп плей. 2.5 минуты. Уже играют ребята без остановки. Конечно, тяжело в таком темпе играть. Но, повторюсь, играют у нас не... И, конечно же, второсортные клубы у нас играют лучшие команды, играют лидеры турнирной таблицы, Жанбатар и Барас. И пока что во втором периоде мне кажется, что симпатично выглядит Барас. И что же может быть, первыми шайбу забьют именно они. Но показали нам вновь Климента Баранова, который, повторюсь, может в любой момент создать неприятности для любого голкипера. И поэтому, конечно же, стоит ожидать многого от этой игры. Иконников, в свою очередь, уже готов вступить в игру. Против него Климент Баранов. Медведков подошел к месту вбрасывания. 97-й номер здесь. Бросок. И таким вот образом заканчивается атака со стороны Жазбатыра. Заряжай на своих пари матч. Выигрывай бонусы и наслаждайся игрой. Поддержи своих. Скачивай приложение Parimatch или регистрируйся на сайте. Заряжай на своих в Parimatch. Титулды демеушісі ол Parimatch. Parimatch ойнайтын олар жеңетін сен. Parimatch Қазақстандағы нөмір бірінші онлайн букмекер. Біздер кішігірім жарнамалық үзілістен кейін қайта мысалына ораламыз. Мұндағы біздегі жағдай мүлдем өзгертсіз, мүлдем қозғалсыз десе де болады. 0-0. Атарабы әлде бізге байқаулы тұр. Ендігі екінші кезең басы, бірақ та айта алмаймыз. Жай басталды деп, мардымсыз басталды деп, қарқынсыз басталды деп. Жоқ, олай емес. Жалпы жігіттерің қозғалыстары жаман емес. Бірақ та бір команданың гол соққан күтіп отырған тәрзі сияқты қайғай команданың ұжымдастарды үнтей тұрғанмен біздер ендігі ойын көріп, ойыннан рахат алғаннан басқа ешбір ойымыз жоқ. Шайба жақсы таласа білді қазір Барыс командасының ойыншылары. Бірақ та соңында көріп отырғаныңыздай Климент Баранов жақсы ойын өрнегін көрсетуінің арқасында мінекей тағы да үлгілі ойыншы бола алды. Харченкоға пас бергісі келді. Соңында өзі үш рет бірдей шайба жақсы таласа білді Климент. Жақсы Илья Харченко соққы, алайда соққыда ешбір нәтиже көріп тұрған жоқпыз. Себебі оның басы Сивил әрине Владимир Истомин. Харченко тағы да пас жақсы, қандай күшті шайбаны өз-өзіне ыңғайландыру. Медведков Андрейдің орындауындағы бірден лақтырған жоқ, білді шайба қайтарып тастайтын оңайлықпенен. Күшті тағы да Медведков қазір бабында, бірақ та сәл-ақ жетпей қалып жатыр. Ойын таяғыменен заңсыз жұмыс жасады ма енді Жас Батырдың ойыншысы? Оны бірер секундтардан кейін қазір білеміз. Жоқ, барлығы заңға сәйкесінше дегенде келтіріп тұр. Демек, формат бізде өзгеріссіз қалады. Қазір ірі кадр мен сіздің алдарыңызда болған басты снайпер Артем Акашевник. 11 голы бар бұл жігіттің. Шайба талас. Игунов пен Медведковтың арасындағы тектерде өте ұқсас екен. 2-1 жігіттің көріп отырғандарыңыздай. Я 7 минут 20 секунд уақыт өткен бізге айтып отыр. Жақсы пас, шайба бұл тұста ойын қақпас қозғалды ма дейтін сұрақ туындайды. Негізі бар болған сияқты қозғалыс болды. Бірақ та қозғалыс
бір жаққа емес, тек қана жоғары көтеріп қайтып орнына түсті. Менің пайымдауымша енді, демек барлығы ойын жалғасуға ешбір әсер тимейтіндігін бізге байқатты төрешілер. Илья Харченко жоқ шайбаға ұтылып отыр. Глеб Решеткоға ол жігіт қазір пас алмаса білді. Баймырзаев корпусын өте жақсы қойды, соның арқасында сақтай алды. Өзінің ұжымдастарының арасында шайбаны тағы да Батырхан жақсы қазір мүмкіндіктерін барынша қолданғанғысы келіп отыр барыс командасы. Бірақ та бір бұл жігіттерге де бір нәрсе жетіңкіремей тұрғандай, Шимин Югор қазір өте үлкен қателік жасауға сәл қалды. Бірақ та әйтеуір дегенде әріптестері соңына дейін ойнай алып, қазір иә шайбаны өзінің ойын таяқтарына ілгендей болып отыр. Жоқ, бірден шайба енді бір орында тұрар емес негізінде. Иә, бір команда иеленсе екінші команда жұлып кетіп жатыр ойын таяқтарының астынан. Бұл тұста Фокин пас бергенде ғой, керемет болар еді. Кішігірім ойынның тізбегі кәдімгідей тез жылдамдыққа көшіп жатыр. Фокин қазір қабылдады, жақсы зона бар, бірақ та не істеді бұл тұста? Александр Фокиннің істеген іс қимылын өз басым шыны керек түсінген жоқпын. Соққа дейін десе соққаға тым әлсіз, пас дейін десе пасқа тым қате бағытталған. Демек өзінде соңына дейін не істегенін білмей қалған секілденді. Иә, параллельдік матчта да біз сияқты кәдімгідей. Таблодағы есеп жоқ, өзгеріске ұшыраған екен қазір ғана. Иә, лиганың сайтын жақсартқанда көрініп ақ тұр. Бірден өлменен басымдылықты қазір Ястребі командасы қолданған екен. Терещенко шайбаның авторы. Осылайша әйтеуір дегенде мына батыс көліктегі матчтағы бір өзгеріс бізде бар, оған да шүкір. Бірақ та бүгінгі біздің матчта емес. Ал енді Роберт Ущевпенен біз білеміз, жас батыр командасы екі бірдей ойыншысын екі жақты келісімшарт бойынша босатқанын. Біреуі Роберт Ущев болды, Қарағанды хоккей мектебінің түлегі, және екіншісі Арсен Мұхамедияров. Осылайша екі бірдей ойыншыдан айырылды десе де болады. Демек қосалқы тағы да ойыншылар келеді ма? Басты сұрақ сол болып тұр негізі жанкүйерлердің де өзімнің де. Енді екі бірдей ойыншыны жібергендеріне қарағанда, демек бір толыққанды бір екі ойыншы келуі тиіс қой орындарына саңында ендігі. Бірақ та біз енді білмейміз оны, әлі бір сондай ресми ақпарат жоқтың қасы. Климент Баранов басты снайпер, 19 шайбымен. Осыған дейін Илья Харченко көптен бері лидерлік позициясын ешкімге бермеген тұғын еді. Тек қана осы Баранов кәдімгідей жақын ұстап келді. Соққы қазір, қақпашы Владимир Истоминға өзіндік мақтау сөздерін арнайлап айтуға тұрарлықтай жағдай туындатып тұр қазір. Владимир жарайсың болу, қазір Владимир барынша тіпті позициясын жоғалтып алғанның өзінде де соңына дейін арпалысып секіріп арыстандай. Мінекей көрсеңіздер, дәл осында шайбаны қолмен қағып алу жағынан кәдімгідей алдына жан салмай тұр Владимир. Тіпті Владимирдің басы өзінің арнайы бас киімінің басында да Инспорт телеканалының наклейкісін көруге болады. Дәл солай, қазір нақтырақ қарайтын болсақ, Инспорт бар. Біз білеміз енді Про лигасында, бастапқы бірінші лигада пари матч бар екенін, жарнамалайтын толыққанды. Бірақ та мына жігіттердің жасы 18-ге толмағандықтан, бұл жасөспірім болғандықтан, заңға сәйкесінше конторғаларды, осындай ойын сауық конторғаларды жарнамалауға тыйым салынғандықтан, бұлардың арнайы бас киімдеріне ешқандай жарнамалайтын жағдаят жоқтың қасы. Бірақ та Инспорт телеканалын жарнамалауға ешкім былай айтқанда қарсылық танытқан жоқ. Владимирдің қазір
көріп отырмыз. Басында жалғыз сол жігітте спортты жарнамалайтын наклейкам пайда болған. Қазір бірден жақсы шабуыл шегін бастағысы келіп еді Сатыбалдин. Алан, қазір Алан жақсы шайқаса білді шайбаға. Семьяниди, Пантелле қазір алыстан бақытта көрді. Әлсіздеу, әлсіздеу. Пас берген дұрыс па еді. Я паспен тауып отыр әріптесін алыстан. Жоқ, мүлдем жоғарылап кетті шайбаның шегі. Александр Фокин көз алдарыңызда. Не, бірнеше ойыншы бар. Бейбарса сапында ойнап үлгерген жас батырдың сапында. Ол дәл осы Александр Фокин дайтуға. Даниил Фанайлов. Жалпы қақпашының рөлін ойнады. Одан қалысы менен. Абдельман Цур алдам жарыстыды. Бірнеше ойынға жауапты ретінде ойнады. Бейбарсын сапына екі жақты келісім шартқа қол қою арқылы. Мен айтқан мына шайбыны ұстап алу стилистикасы өзгерер емес. Владимир Истоменді ауада кетіп бара жатқан шайбаны жақсы қағып алуда. Кәдімгідей әдемі негізі өте әсерлі көрінеді. Осы бір тұста қазір көрсеңіздер мінекей оппа мына көрдіңіздер ауада кетіп бара жатып ұстап алу шынымен де әсерлі көрінеді. Жақсы Валерий Хальзев. Хальзев кімге пас берді? Негізінде пасты Пименовқа берсе еді. Алайда Пименовта енді жаңағы Владимир Истоминдағыдай бір сондай қолмен қағып алу жағынан жоқ екенін көрсетуде. Ауада кетіп бара жатқан шайбаны жібере салды тұсынан. Пименов мүлдем соққа тіпті болмады да. Аяқ астынан алып кетіп отыр шайбаны. Бізде болса ысқырық. Мына тұста Абдельмансур Алдамжаров және Адиат Масенді көріп отырмыз. Құлап қалған. Алдамжаровты бірден үкіметтік айыпқа жіберіп жатыр. Ал бізде болса жарнама. Заряжай на своих Париматч. Выигрывай бонусы и наслаждайся игрой. Поддержи своих. Скачивай приложение Париматч или регистрируйся на сайте. Заряжай на своих Париматч. Итак, возвращаемся мы на лед ледового центра Хиоас Доспановой, где проходит у нас игра между командами Жас Батыр и Барыс. И небольшая пауза у нас здесь, вбрасывание. Шайба остается у команды Барыс. И напомню, что Мансур Алдамжаров сейчас покинул лед, а здесь возможность для того, чтобы обострить ситуацию. Климент Паранов. Гол! Вот о чем я говорил. Вот оно. Климент Паранов. Игрок, который может менять ситуацию. Казалось бы, самой тяжелой ситуации. 18 игр забрасывает Климент 20-ю шайбу. Счет на табло 1-0. В меньшинстве забрасывает шайбу Жас Батыр. И таким образом счет у нас на табло 1-0. Очередной раз будет у нас вбрасывание уже с центра площадки. Насладились мы тем, как именно Климент забрасывал шайбу. Замечательнейшим образом. Ну и таким вот образом, повторюсь, как раз таки Климент меняет судьбу встречи. Ну, не зря я, конечно, говорил о том, что Климент Баранов именно тот игрок, который может
делать результат на пару с Ильей Харченко. Харченко, конечно же, пока что молчит в этой встрече, но, тем не менее, я думаю, что еще не вечер. И Харченко, конечно же, покажет весь класс своей игры. Здесь, конечно же, можно также отметить и Симеонеди, и капитана команды Жабунина, который, конечно же, постарается так или иначе поменять исход встречи. 40 секунд еще есть у команды Барс для того, чтобы сравнять счет. Уже сравнять, конечно же. Напомню вам, что после удаления Абдельмансура Алдамжарова в меньшинстве забросил шайбу Жасбатар. И уже полминуты, можно сказать, есть у столичных ребят для того, чтобы изменить счет. Но Жасбатар, конечно же, на данный момент защищается достаточно хорошо. И пока что нет к чему придраться в их игре. И я полагаю, что Индиаль должен быть доволен пока что на данный момент игрой своих подопечных. Но у нас тем временем формат игры возвращается к привычному нам на 5-5. И тут же слышим мы свисток судьи, который сигнализирует нам об остановке игры. И увидим мы очередное вбрасывание. Но он показывает Пименова, Бойцова, Алдамжарова. Здесь и Константин Трибунский подошел к Бойцову. Обговорили они последующие действия в защите своей команды. Ну а здесь хорошее течение обстоятельств. Даже Жасбатара можно делать бросок. Нет, не успевает здесь, к сожалению, Алдамжаров сгруппироваться как следует, провести бросок. И таким вот образом атака для Жасбатара заканчивается. Но тут же мы видим, как подопечный Дерябина тут же забирает шайбу. Пытается пойти в новую атаку, но Барас на этот раз, конечно же, сыграл намного лучше. Бросок от Бореса, который приходится на защитника. Плохая попытка была от Мигунова, но, к сожалению, тщетно. Вновь Жасбатар с шайбой. Пименов делает передачу назад. Его, конечно же, хорошо встречают силовым приемом защитники Бореса. Но на данный момент, конечно же, стоит отметить, что столичные ребята, подопечные Старыгина, немножко потерялись в игре. И раз за разом их атака заканчивается там же, где она, в принципе, и начинается. И сейчас им уже приходится трудом переходить за центр площадки. Здесь и вовсе падает игрок Бореса. Может начаться небольшая потасовка, но я Харченко повел себя как настоящий профессионал в этом моменте. Ну а Шакубаев, конечно же, немного не справился со своими эмоциями. Давайте посмотрим еще раз на этот момент. Да, и не клюшкой ударил Шакубаев. А у нас очередное вбрасывание вблизи ворот Фанайлова. Подходит к точке. Да, у нас Пименов. Да, к сожалению, просмотрел я этот момент. А вот почему, да, именно тот момент, как можно сказать, ронял своего оппонента Илья Харченко. Здесь Пименов нарушил правила. Здесь можно было для Климента Баранова снова забрасывать шайбу в ворота, но на этот раз Истомин сыграл намного лучше и предотвратил взятие ворот. Ну и, конечно же, Климент Баранов, можно сказать, пощадил своего оппонента, сыграв не самым лучшим образом. Ну так вот, судя по всему, да, Пименов не самым правильным образом вышел на лед, за что был удален на 2 минуты. У нас вновь Барас в атаке, но
то, о чем я говорил моментами ранее, не совсем хорошо выглядят столичные атаки. Сегодня в Ледовом дворце Хиоза Спанева именно во втором периоде. Конечно же, я лично говорил сам о том, что, судя по всему, именно Барос сможет забросить первую шайбу в этой игре, но случилось именно то, о чем я говорил следом за действиях нападающих в составе команды Jazz Battar. Jazz Battar как раз таки сейчас идет вперед. Семьянине передача. Не доходит передача для Масленникова. И поэтому приходится для Jazz Battar немножко отойти назад. Истомин вступает в игру. Остается у нас 2,5 минуты до конца второго периода. Посмотрим, успеет ли Барос забросить шайбу. Здесь была опасная поперечная передача от 26-го номера Затубалдина Алана. Но, к сожалению, пошла не так, как хотелось бы, до адресата. Ну а здесь уже Данил Фанайл входит в игру и забирает шайбу в свою ловушку. Тут же передает ее судье. Трибунский поддержал своего голкипера. Бойцов также обменялся парочкой слов со своим партнером. Но у нас Шакубаев против Медведкова. В выбрасывании все внимание к судье, который как раз таки немножко помешал Медведкову. Но тем не менее, это пока что нет проблем для подопечных Евгения Дерябина. Ну, а я напоминаю вам, что титульным спонсором Казахстанской федерации хоккея является букмекерская контора «Паримач». «Паримач» играют они, а побеждаешь ты. Именно «Паримач» является онлайн-букмекером номер один в Казахстане. Очередная остановка в игре у нас показывает нам Арсена Хайергельда. Рядом с ним Климент Баранов, Стубалдин, Шимин. Все главные персонажи в сегодняшней игре. Шимин как раз таки участвует в вбрасывании. Посмотрим, как же у него это получится. Получается достаточно плохо здесь. Бойцов пытался вынести шайбу, но шайба эта дошла именно до игроков столичного коллектива. Показывает нам Владимир Никитинов. 9 играх 92,9% показывает этот голкипер в плане отраженных бросков и один клиншит. Никитина, и таким образом можно сказать, что достаточно хорошо проводит сезон этот голкипер, при том, что большую часть игр провел как раз таки он. Я помню, что для Бориса это 17-я игра, и я думаю, что как раз таки тот игрок, который в будущем, конечно же, может уже показать себя с лучшей стороны, а это гол! Дошел до своего Артем Масленников и забросил шайбу под занавес второго периода. Никто не мешал Масленникову, конечно же, здесь не Стомин. Конечно же, не имел ни единого шанса. В 15 играх, 9-я шайба, 11 ассистов. И по системе плюс-минус у него уже 10. Сейчас на данный момент посмотрим еще раз на этот гол с другого ракурса. Прицельный бросок в правый нижний угол от голкипера приводит к тому, что Jazz Battar увеличивает отрыв и достаточно комфортно себя будет чувствовать уже в начале третьего периода. Напомню, чуть больше одной минуты остается у нас до конца второго периода. Пока что все складывается именно так. Я не думал,
мне казалось, что Барс сможет и навязать борьбу в самом начале игры, первым выйти вперед, но раз за разом Жасбатыр продолжает нас удивлять и достаточно хорошо играет не только в обороне, но и в атаке, успевая забрасывать шайбы. Ну, конечно же, стоит отметить и гол Климента Баранова, который, конечно же, выдался просто на заглядение. Буквально один пошел он и против защитника, и против голкипера. Да, пошел голкипера со спины, перебросил шайбу за него. К нему в ворота, именно Истомин. 30 секунд до конца второго периода. Фанайло на месте. Барс продолжает атаку. Передача за передачей. По правому борту идет эта атака. 15 секунд. Бросок приходится как раз-таки на игрока Барс. Это Канкин, куда помешал своему партнеру. Здесь может быть гол. Где же шайба? Падают игроки один за другим. И здесь, конечно же, не обойтись без потасовки. Раз за разом, конечно же, Ислам отмечал о том, что да, горячая кровь. И игроки, конечно же, не могут пока что на данный момент совладать со своими нервами. Ну и, конечно же, для них проявить себя и показать себя с лучшей стороны — это на первом месте. И всем хочется же, конечно, показать характер, показать, насколько они готовы побеждать и вести свою команду как раз к победе. У нас очередное вбрасывание вблизи ворот Фанайлова. Остается совсем на немного времени. Да, буквально секунды оставались до конца второго периода. Слышим мы свисток, сигнализирующий о окончании периода. Счет у нас на табло 2-0. Результативное и успешное проведение второго периода со стороны команды Жасбатыр, подопечных Истомина. Первую шайбу, напомню, забросил Климент Баранов. Вторую шайбу забросил Артем Масленников. И таким образом уверенно уходит уже подопечный Дерябина на перерыв. Также отлучаемся и мы. Увидимся через 15 минут в третьем периоде. А сейчас для вас будут все хайлайты второго периода. Пари матч және про хоккей лигасы жеңіске қуатталған. Наблюдали мы сегодня. Итак, давайте подводим итоги.
встречи между Арланом и командой Мунайши. Первая же атака мы смотрим, которая была организована Волками. И в ней Тамерлан Бесимбиев открывает счет матча, делает счет 1. Момент достойный внимания, где павлодарцы могли использовать свой момент. Но удачная игра голкипера Арлана. Сегодня у нас Джахар Дударки был на последнем рубеже. Ну и здесь вот смотрим мы, как была заброшена шайба. Хорошее подставление от Галяскара Аипова. Отправляет он шайбу в сетку ворот во второй раз. 2-0 вот ровно после этого эпизода. Хороший проход Кабатаева нам показывает. Не завершился этот проход броском по воротам, но так довольно опасно все это было. Ну и вот легко и непринужденно Тамерлан Бесимбиев делает счет 3-0. И далее, долгое время мы больше не увидели заброшенный шайб. Это уже период встречи номер 2, в котором были моменты, но не было заброшенных шайб. Как ни старались соперники, но так и не смогли они, ни Арлан, ни Мунайши не смогли забросить шайб и реализовать свои моменты. Но досматриваем пока все, что происходило во втором периоде у нас, и вспоминаем все, что было. По этому эпизоду не было удалений. Здесь так потолкались, побились, но судья находился рядом. Никто, как говорится, палку не перегнул и без штрафных санкций. Здесь хороший проход Кабатаева, и вот силовым приемом его остановили. Моменты третьего периода мы с вами смотрим. В нем было две шайбы заброшенных, но эпизод, где не совсем удачно фрау сыграл, но все-таки шайба в воротах не оказалась, но сверху сетки ворот. Кабатаев здесь не попадает практически по пустым воротам. Пока до этого момента не было у нас заброшенных шайб, и все шло к тому, что могли бы и не увидеть их. Но здесь вот Тусубеков все-таки забрасывает шайбу номер 4. Мы сейчас с вами увидели, как закончился этот эпизод. Ну и позже и вот еще вот такое взятие ворот было организовано. В этом моменте Павел Кощеев забрасывает 5-ю шайбу и ставит победную точку. Далее больше уже не увидели. Ну вот этот эпизод тоже достоин внимания. Здесь могли шайбу престижа забросить гости, но вошел удачно в игру Данил Терехов и не позволил шайбе оказаться у себя за спиной. Ну и вот такие вот цифры статистики, друзья. 60 бросков нанес Арлан в этом матче, 27 Мунайши. Существенное преимущество кахштальского клуба. По выигранным брасываниям тоже цифры говорят больше, чем в два раза. Арлан сыграл удачнее, 35 против 15. Шайба заброшенная в большинстве и одна шайба заброшена в меньшинстве у Арлана. Ну и по штрафным минутам 14 у Арлана, 32 минуты у Мунайши. Вот такие итоги поединка, который состоялся в Кокшетау между Арланом и командой Мунайши. Арена Александра Винокурова, город Петропавловск, игра «Торпеда» и «Кулагер». Жастар Лига. Это вторая игра между этими командами. Первая осталась за Кулагером. Сразу начали с такого выяснения отношений в силовой манере команды, но с осторожностью относились друг к другу, и особо острых моментов не было, разве что в большинстве обеих команд. Вот это выход Киселева, отличный его партнер отправил на рандеву с голкипером Кулагера, не смог переиграть Коваля Сергей, и это уже атака Кулагера, поднята рука арбитра, здесь уже на отложенном штрафе играла команда Кулагера, еще Мельковец встретил ногу Данила Пениди, и в формате 5-3 шайба Ербатырова, да? Сразу два удаления за один эпизод от торпеда и шайба защитника, смотрим, как это удаление, да? Нет, это уже следующий момент здесь на подставлении. Варламов сегодня был неудержим, 77-й номер команды Кулагер. Принес он с помощью своей результативной игры победную передачу, но это в будущем.
Давайте посмотрим, как Торпедо развивает свою атаку. Здесь не дал Капкайкин добить Базанову. Хороший эпизод был у Торпедо. Набросы на добивание. Партнеры старались забросить шайбу в ворота. Кулагера не удалось. Сергушкин выход со Свириденко. И забрасывать Александр Сергушкин шайбу в дальний угол. Обыгрывает голкипера Никиту Ирштейна, голкипера Торпедо. Следом же эпизод снова для Кулагера. Здесь в касание Анисимов бросает трехходовочка от первого звена. Варламов перевод на Шарикбаева. Тот долго заряжает и попадает в голкипера Торпедо. Торпедо старался отыграться. Мчался вперед, но все больше и больше обрезались защитники узкокаменогорского коллектива и давали моменты. Мельковец тут вылазил на пятак, двое сразу защитников Кулагера противоборолись, но он доброскодело довел. Здесь хороший эпизод, здесь уже Стальмаков имел возможность переиграть голкипера Кулагера, не удалось в этом эпизоде, но не унывая дальше узкокаменогорский коллектив мчался к воротам Кулагера. Здесь Артур Харисов растолкал хоккеиста Торпедо. И вот гол. Кстати, сравнял счет под конец второго периода. Даже не под конец, а под предконец, потому что еще одна шайба будет сейчас следом от Торпедо. Хороший кистевой бросок. Тютеньков Диас забрасывает шайбу в этом эпизоде. Здесь столкновение только. Но будет сейчас еще один эпизод в большинстве. Да, вот здесь бросает Тютеньков. Отбивает Коваль каким-то чудом эту шайбу. Спасение. Вот здесь в этом эпизоде судья очень долго просматривал. Понадобилось очень много времени. Но в итоге шайбу засчитал. 3-2. Торпедо выходит вперед. И начинается третий период. Две шайбы в раздевалку забрасывает Торпедо. Третий период начинается с того, что защитники переводят шайбу. Капкайкин на Харисова. Харисов практически в касание. Шайбу в створ ворот. И шайба в домик. Эрштейну залетает. Хороший бросок от 74-го номера команды Кулагер. Счет сравненный. Счет 3-3. И здесь уже шла игра до сирены. Боевая, но без заброшенных шайб. Очень много моментов было. Кулагер, конечно, переигрывал и сегодня тоже своего соперника в третьем периоде. Вот такие моменты были на пятаке у Коваля. Не хватало вот завершающего броска. Иди тут пытался на лакросс выйти, не удалось. Наталкивает его на борт и отправился на 2 минуты. Автор этого столкновения Данил Беляков. Момент у Сергушкина сходу бросал в большинстве. Не попал качественно по шайбе и успел голкипер Торпедо. Вот здесь спасение от Коваля. Шикарная передача. И хоккеисты Торпедо. Но это уже овертайм. Передача на Пениди. Пениди переигрывает и голкипера, и переигрывает защитника. В овертайме победа Кулагера. Победа со счетом 4-3. До свидания. До новых встреч.
көз алдарыңызда екінші кезеңнен кейінгі статистикалық мағлұматтар соққы бойынша Астанадан келген қонақтар 17 рет әмәрте соққы жасап алдыңғы шепте тұр, 10 рет жауап қайтарды жас батырдың ойыншылары. 10-11 ол шайба аталасы минимал тұрғыда Барс командасы алды. Адам саны аз кезінде тіпті жас батыр гол соғып кеткен болатын, және айып уақыты 6 минут, жас батырда 0 минут ол Астана Барсы. Артем Масленниковтың 1-2 минут қалғанда салған алыстан бағыттаған соққысын жақсы білеміз. Оған Семьяни деменен Александр Фокин паспен қамтыған болатын тұғын. Осылайша Артем Масленников жоқ жерден жақсы контршабуылдың арқасында екінші голдың авторы бола білді. Ұзақ ойланған жоқ Артем, ол эпизодты жақсы есімде. Артық ешқандай бір іс қимылсыз бірден бағыттап алыс тоғыздыққа жақсылап тұрып көздеген болатын тұғын. 2-0 негізі менің ойымша жас батырдың 2-0 менен ұтып келуі заңдылық секілденді, ешкім қарсы шыға қоймас, немесе былайда болатын еді ғой ойын менен есептің қарама-қайшылығы. Бірақ та бүгінгі кездегі мына ойын мен мына есеп жалпы факт бойынша орнығып тұр деп өз басым солай есептеймін. Бәлкім астаналық бас командасының жанкүйерлері ренжіп қалса да ендігі шындықтың аты шындық деп білеміз. Сондықтан да жас батыр жалпы осы ойында жарап жатыр. Бірінші кезеңде біз білеміз есеп 0-0 болғанын. Екінші кезеңде адам саны аз кезінде Климент Баранов жақсылап тұрып соққы жасап Илья Харченконың басынан кейін алға шығарды. Әйтеуір әупіреңдеп жүр. Және екінші голды мен айтып өттім. Жалпы осы бірер секундтар бұрын Жүсіпбеков Аслан көз алдарыңызда Канкинді көріп отырмыз. Алғашқы бесті қайғай командында. Енді жалпы Старыгин Сергей мырзада былай таңдау көп екенін біз жақсы білеміз. Барс жүйесіндегі ойналып жатырған, жалпы ауысымнан келіп жатырған, жалпы сол жүйедегі жігіттердің есімдері өте көп екенін өз басым жақсы білеміз. Ал енді Евгений Владимирович Дерябинге келетін болсақ, бұл маманда орныққан толыққанды үш қана бестік бар, артық кем емес, сөздің шыны керек. Тіпті соңғы кезде 2-1-де Ушев Робертпенен алдыңғы шептің ойыншысында да екі жақты келісімшарттың бұзылуыменен жіберген болатын тұғын. Арсен Мұхамедияров болатын, оның екінші есім. Демек менің ойымша жас батыр командасы бірер күндердің ішінде толығатын шығар деп үміттенемін. Себебі жігіттерге өте қиын негізінде 3-1-де бесікте, тіпті 3-ші бесікті қоспайтын да кездер болатын біз жақсы білеміз. Ойын барысында сезе отырамыз 2-1-де бесік толыққанды ойнап жүгіріп тастап жатырғанын. Ал енді астаналық ұжымда бұндай мәселе, бұндай проблема жоқтың қасы, жалпы жігіттердің таңдаулары баршылық. Ал ендігі шайбаға талас Медведковты көріп отырмыз, және оған қарсы 78-ші номердегі болған Мигунов Александр болады. Мигунов өзінің face to face кезіндегі болған дуэлінде жеңіске ұшырады, және бірден қазір жас батыр командасы өздерінің ойын таяғын алып отыр. Мына бір шайбаны үшінші кезеңнің, жалпы үшінші кезең бізге не береді деп ойлаймыз. Үшінші кезең әйтеуір Барс командасының оянған беретін шығар деп үміттенемін. Біріншіден бұл жігіттерге голды жіберіп алмау керек, және екіншіден гол соғу керек. Бұл нақты қағида деп білемін өз басым. Егер де 2-0-ді қайтару негізі хоккейде былай енді оңай болмағанмен де болатын нәрсе, үйлесімін табуға. Ал 3-0-ді қайтару енді қиынның қиыны болады 20 минуттың ішінде. Тіпті 20 минут емес, толыққанды уақыт сырғып жатыр. Судай кеткен уақытты қайтару жоқ дейтін жақсы нақыл сөздер. Сондықтан да судай сырған уақытты бірден голмен бастаған жақсы негізінде Старыгиннің шәкірттеріне. Осылайша менің ойымша бастапқы голды негізі Барс командасы салу тиіс енді. Қазір болмағанда қашан, Барс болмағанда кім демекші? Осылайша мен өз басым барыстықтардың оянып бірнеше гол соғып мына бір ойынға үлкен интригалық білетініне күмән жоқ. Григорий Ваганян көз алдарыңызда, негізі осыған дейін 16 матч бойы бұл жігіт
Евгений Дерябиннің ең бірінші таңдау болған біз жақсы білеміз. Ал ендігі сәтте қазіргі таңдау жайменеп жалпы Данил Фанайловқа көшіп жатыр. 22 матч өткізген жас батыр жақсы Семьяне де бірге бір айналшықтап неге айналыңқырап кетті. Бәлкім Абдулла соған барынша көмектесті ма? Осындай бір болмайтын айналым жасау үшін біз үшін бұл енді үлкен жұмбақ болып қалмақ. Иә, 22 матч өткізген жас батырдың оның көріп отырмыз 16-сын енді Ваганян тұрып шықты, 70%-ын құрайды. Енді былай жалпы бір көзбен қарап айтқанда қалған енді 30%-ын біз көріп отырған Данил Фанайлов тұрып отыр. Оның да соңғы Алматыға қарсы бірінші ойында Фанайлов бірінші кезеңнен кейін бар 2 мен 3-ші кезең толыққанды тұрды және екінші ойында жауапты ойында сол матчы толыққанды тұрып шықты. Бірыңғай және қазіргі бүгінгі матчыда бұл жігіт 1-ші минуттан кейін бастап отыр ойын барсын. Енді бұл не айтады? Менің бір нақты жауабым бар. Евгений Дерябин бір сондай жақсы қақпалық бір арасында конкуренция болған қалайтын сынды, соған байланысты Григорий Ваганян босансымау үшін осында мықты ойынға, жақсы конкурентті ойынға, Барсқа қарсы ойынға қазір таңда Данил Фанайловты таңдап отыр. Таңдауында бір енді шикілік бар деп айта алмаймын, дүй тұрған менен жақсы таңдау жасады деп білемін. Себебі Фанайлов негізі Ваганянға қарағанда да жалпы өз дейсін бере алатын қақпашылардың бірі деп білемін. Рудный хоккей мектебінің түлегі бұл Данил. Бүгінгі матчта негізі барлығы бұл жігіт бізге көрсету үстінде, мойындату үстінде. Танда, иә, соққа алыстан, ай-ай-ай, қандай ерекше қайтарым бұл. Алып шығу керек, Хальзевтен басқа ешкімнің қолына келмеді шайбын алып шығуға. Қазір не істеді негізі? Мен осыншама мақтаған Фанайлов екі аяқпенінен алдына шығарып 5-ші нүктемен отырын қырап қалды. Жайме жай фиксация жасаудың орнына, иә, негізі түсіне алмай қойдым. Бір қандай да бір неше түрлі қақпалық стилистиканы көріп жатырмыз күннен күнге, ойыннан ойынға. Бірақ та дәл осындай стильдегі қақпашыны мен бірінші рет көру. Иә, қалай болғанда да қайтарды, қалай қайтарғаны маңызды емес, маңызды қайтарғаны немесе қайтармағаны. Иә, қазіргі таңда біріншісін жасап отыр Данил. Тағы да мүмкіндік Барс командасының, айналшықта пас Пименов бірінші және Алдамжаровқа қарай. Алдамжаровтың, иә, қазір енді кішігірім жылдамдығын қосқан жақсы болатын еді, бірақ та жіберіп алып отыр. Абдулла қасында әріптесіне қалдыра білді шайбыменен. Қазір Канкин Кирилл болатын тұғын, алайда Кирилл тағы да шайбадан айырылып қалды. Пас ортаңғы белеске Климент Барант орындауындағы және бізде 2 минуттық айып. Ай-ай-ай, бұл кішігірім бір сондай үлкен қақтығыс болған секілді, себебі қозғалар емес. Трибунский өзінің әріптесі үшін бірер сөз айтқысы келіп отыр. Барс командасының ойыншысына нақтырақ айтатын болса, ол Кирилл Канкин. Трибунский әлде қояр емес. Бұл тұста не болды қазір көреміз. Менің ойымша, иә, өте болмайтын дүние. Манаш Диар қазір Медведковты бортқа, енді былай айтқанда жабыстыра кетті. Бортқа негізі ойнауға мүлдем болмайды олай ойнауға, себебі тіпті 5+20 беріп келесі матчтан да айырып жіберуі мүмкін. Ойнайтын көріп отырсыздар, Диар Манашқа қазір 2-ақ минут беріп отыр. Негізі біз көріп отырмыз, құрметті көрермендер, хоккейді сырттай көреміз, сырттай бақылаймыз, ойлаймыз бәлкім бұл ондай қатты сондай ушығатындай жағдай емес шығар деп. Бізде қазір сөзімді бөліп өтейін, видео қайталау жүйесіне келіп отыр бас төреші. Біз ойлаймыз барлығы оңайырақ көрінеді, ондай қатты ауырсынбаған болған шығар деп. Алайда негізгі енді хоккей ойнайтын жандар менің сөзімді түсінетіні хақ. Бұндай жағдай туындаған кезде бортқа сені құлатқанда немесе бортқа желкеңмен құла, басыңмен құла, денеңмен құла, қай жермен құласаңда да кәдімгідей бұл негізі жақсы дүние емес, тіпті өте ауыр жарақаттар алып қалу мүмкін.
Медведковтың қазір басыменен қабылдаған екен барлық соққаны. Медведковқа тек қана денсаулық тілейміз. Ондай үлкен жарақаттан Құдай сақтасын. Ал бізде болса қазір видео қайталау жүйесіне келіп отырмыз. Қалай болған барлығын біз қазір протоколшы мырзалар және бас төрешіменен бір өтіп шығатын боламыз. Игнатий Виталий Вадимович бас төрешінің есімі. Кішігірім сондай пауза бізде орын алуда. Жаңа бір соңғы сәтте мені көрісінде біз Виталий Вадимовичпен бірге бізде де дәл сол сәтте мені тағы бір рет қарауға мүмкіндік берсе, егер режиссерлар керемет болар игі. Көп-көп рахмет, сөзімді жерге тастамағандарыңызға. Мінекі ай-ай-ай, басыменен қабылдаған екен бортты. Қалай болғанда да бұндай жағдаяттарға негізі бой алдырмаған жүн, бұндай ойын өрнегін көрсетпеген жүн, бірақ та хоккейдің аты хоккей, біздегі хоккейдің аты хоккей, бұл енді өте бір сондай мығым спорт түрі, қатты спорт түрі еркектердің спорты деп атап жатады, және бірден бір спорт ойыншыларға бір-бірімен бір алмасып эмоциясын шығарып бір төбелесіп алуға рұқсат. Ай, мына ракурстан тіпті қатты көрінеді екен. Бір-бірімен алысып төбелесіп алуға рұқсат берілген спорт түрінің бірден бірі. Жалпы әлемдік тұрғыдағы қай-қай спортта да сіздер көрмейсіздер екі жігіттің бір-бірімен төбелесіп жатқанын. Ал хоккейде ол рұқсаттама етіледі. Евген Дерябиені түсінуге болады. Бас ауруы ол кісінің аз болғанда ендігі Медведков сынса тіптен көбейетіндігі, сақинасы ұстайтындығы түсінікті. Себебі енді форвардтар түгел қорған шебінің жігіттері де азы болып жатыр. Бұл маманда енді Евгений Дерябин Атырау хоккей үшін, жалпы Атырау Бейбары сынды хоккей командасының жанкүйерлері үшін аңыз адам болып есептелінеді. Алтын шайба соға білген жігіт кезінде Номадқа, ол кезде Номадқа қазіргі атышулы Михайловтар ойнаған тұғын болатын. Сол жігіттері қарсы ойнап жүріп, осы Евгений Владимирович Дерябин алтын шайба соғып бір қуантқан еді. Дәл осы Хьюго Тоспанов атына мұз айдынына келу үшін жанкүйерлерді керемет кездер еді. Бұл енді дәл осы бас қақпашы Владимир Истоминнің тегімен аттас Истомин атты бас бапкердің дүркіреп тұрған кезі. Бұл кісі қазір енді U18 құрамасын Санкт-Петербург қаласына алады. Бір сондай жағымсыз нәтижелер алып келген болатын. Оның барлығы қазір мүлдем басқа әңгіме. Ал біздегі болған жағдай бізде, мен түсінген бойынша, бізге қазір бортқа итерген үшін 5 минут уақытты берген көріп отырмыз. Демек 5 минут бойы бастапқы жарнада қазір жас батыр басталатын болады. Қазір ғана комментарий бөліміндегі жанкүйерлер менің сөзімді дұрыстап отыр. Көп-көп рахмет. Михаил Исиген, мен жақсы білем, Михаил деп қойған, бір сондай өзімнің атынан шыққан қатек деп білем. Әрине Михаил сіздерге қарсы ойнап, сол кезде кәдімгі жасындай жарқылдаған Дерябиндер ғой. Қазір жаттықтырушыға да жалпы жарқылдап жүр. Себебі жас батыр командасы екінші орында. Барлығы сөзбенен, фактпенен келісімді. Көз алдарыңызда Климент Баранов. Бұл жігіттің еңбегі зор, өте еңбекқор жігіт екен. Өз басым осы мұз алаңында бірнеше рет көрдім. Қорған шептен алдыңғы шепке, алдыңғы шептен қорған шепке жүгіріңкіреп жүреді. Жалпы Еуропада Швеция елінің күшілік жөнінде 3-ші лигада ойын өрнегін көрсетті осыған дейін. Қазір енді Қазақстанға келіп тәжірибесін арттыруда, континентті толыққанды ауыстырып десе де болады Еуропада. Енді Атырау қаласы жалпы сізге айта кетейін, Еуропа бөлігінде орналасқан. Жартылай жайық өзені оң жақ қапталы, сол жақ қапталы деп бөлінеді. Оң жақ қапталы Еуропада, сол жақ қапталы Азияда деп енді былай. Мүмкін бәлкім туристтерді
тарту мақсатында шығар. Демек енді Еуропаны енді ондай қатты ауыстыра қойған жоқ Еуропаға, басқа Азияға. Қазір Телғожаев Руслан ойын таяғын өзінің өзгенің шайбаны барлығын іліп жатыр. Енді Русланға бәрібір, бәрін іліп жатыр, өзінің алдында келе жатқан дүниенің барлығын. Пас алмасу. Семияниди, Масленников. Масленников қазір Садыковқа. Я тағы бір мен көзіме ілінген сәт ол Барс командасының барлығы дейін ойыншылары арнайы торменен ойнап жүр. Бас киімдерін айтам, бастарындағы арнайы хоккейлік бас киім дейін. Енді жалпы енді былай айтқанда шілем ғой. Я арнайы тормен ойнап жүр, бірде бір ойыншыны ашық тормен көрген емеспін. Бәлкім ең бірінші орында қорғаныс шығар. Бірақ та енді мен өз басым білемін, жігіттерді айтып жаттық, арнайы тормен ойнау өте-өте ыңғайсыз. Айналаңды көрмейсің, жан-жағыңды көрмейсің. Мүлдем бір сондай концентрацияға кәдімгідей зардап шегесің дейді. Қандай күшті соққы Фокиннің, қандай күшті шайбына тіреу Истоминнің, барлығы күшті отынан сәтті. Иә, арнайы тор өзінің сондай кемшіліктері бар екенін айтып жатады жас буын ойыншылары. Бірақ та енді құдай сақтасын, бетке келе жатқан шайбаны дәл сол тор тресе кәдімгідей шүкіршілік ететін шығарсың іштей. Себебі орта есеппен 50-60 километрге дейін ұшатын мына шайба бетіңе тиген мүлдем қаламас едім өз басым әрине. Иә, Истомин болса әдемі қазір бірден шайбаны тіреді де дағы алға қарай лақтырған көріп отырмыз. Шайба талаш соққы қайтарды ма, не қылды бұны Истомин? Иә, демек қайтарған секілденді. Харченконың басы мінекей. Я бұл тұста негізі ойын барысындағы қақпа қозғалып кеткен екен. Я сонымен қатар бүгін негізі жалпы 20-шы қараша біз үшін үлкен бір сондай дата десе де болады. Сайлау болып жатыр, бірнеше үміткеріміз бар. Басты қазіргі таңда президентімізбен бірге, я бүгінгі таңда болған сайлау болып жетті. Сонымен қатар бір спорт әлемдегі ең үлкен дүбірлі дода, ол әрине әлем біріншілігі футболдан. Катар елінде, Катар кімге қалай ыңғайлы, я елді Доха қаласында бастайтын бұл әлем біріншілігін енді футбол сүйер қауым, жалпы спорт сүйер қауым жылына 4 жылда бір рет келетін бұндай мерекені тағатсыз күтетіндігін біз жақсы білеміз. Я осындай бір дата менен бүгінгі матчты да басын біз көріп отырмыз. Былай айтқанда 20-шы қараша бұл кәдімгідей үлкен ірі жалпы тіпті сөйлетуге де мүмкіндік бере қойған жоқ мына жігіттер. Қазір жас батыр командасының жақсы жинақты тұрғыда жасалған шабуыл шегін көрдік, бірақ та ол нәтижелігі мардымсыз болып жатыр. Қазір Илья Харченко тіпті тоқтату қиынның қиыны. 2-1-де ойыншы әупіреңде жүріп тоқтатты, алайда ойын таяғыменен қолын соққыға алғаны үшін 7-ші нөмірді көрсетіп отыр бізге. Мен шыны керек байқамай қалдым. Дәл солай сияқты Лукавенко Глеб қорған шебінің жігіті қазір 2-ші бестіктің қорғанысында жауап беретін жігіт. Өзінің алдағы 2 минутын Манаш Диярдың қасында өткізеді. Манаш Диярда тіпті ол да ойға шомылып біткен секілді. Бізде болса жарнама. Заряжай на своих Париматч. Выигрывай бонусы и наслаждайся игрой.
Поддержи своих. Скачивай приложение Parimatch или регистрируйся на сайте. Заряжай на своих в Parimatch. Возвращаемся мы на матч. Следован Варценич у вас до Спановой. Жасбатыр продолжает переигрывать Барса со счетом 2-0. И пока что все идет как раз таки к тому, что Жасбатыр все-таки сможет выйти победителем из этого матча. Он показывает нам еще раз момент того, как нарушались правила на игроке Жасбатыра, после чего целых 5 минут Жасбатыр имел возможность для того, чтобы забросить шайбу, используя преимущество в виде формата 5-4. Здесь 5-3, да, конечно же. Два игрока сразу же со стороны Барыса отсутствуют на данный момент. Бросок, точнее передача на пятак. Фокин продолжает атаку. Передача назад. Еще передача. Фокин играется они с партнером пасами. Назад. Бросок. Еще бросок. И Арман Садыков ставит точку в этой атаке, сделав счет 3-0. Таким вот образом использует Жасбатыр свое численное преимущество. А Арман Садыков, в свою очередь, забрасывает 7-ю шайбу в этом первенстве Жастар Хоккей Лига С. Давайте посмотрим еще раз. Дальний щелчок защиты. Руслан Телегужаев, да, проводил этот бросок. Ну и Арман Садыков, находясь прямо на пятаке, на линии пятака, сумел поймать эту шайбу после того, как Истомин не самым лучшим отразил этот бросок и смог переиграть голкипера команды Барс уже без каких-либо проблем. Медведков вовсю готовится к возобновлению игры. Против него президент, почему это был, но тем не менее Жасбатыр все-таки смог выиграть вбрасывание. Как раз таки сейчас они продолжают владеть шайбой. Константин Трибунский вот на этот раз уже он делает передачу, начинает новую атаку. Заканчивается у нас 8-я минута. Илья Харченко делает передачу назад. Вновь Трибунский на Климента Баранова. Баранов хорошо обыгрывает своего оппонента. Харченко вставляет шайбу на левый борт. Вновь Илья. Илья, передача, и Климент Баранов, если не ошибаюсь, забрасывает шайбу. И опять-таки, повторюсь, это та связка, о которой я говорил в первом периоде. 21-я шайба в 18 играх для Климента. И счет на табло у нас 4-0. Ну а Истомину, конечно же, приходится только сжимать плечами. Изящная передача от Харченко. Точно под удар, так сказать, Баранову. Ну а Баранов вновь делает то, что он умеет делать. И не лучше всех. Жасбатыр делает счет на табло 4-0. В очередной раз писал свою фамилию на то же самое табло. Итак, к завершению 8-й минуты счет у нас табло увеличился. Жасбатыр продолжает доминировать в этой игре. Вау, Фанайлов, повторюсь, еще раз есть возможность для того, чтобы все-таки записать на свой счет клиншит. И порадовать, конечно же, не только себя, болельщиков и Евгения Дерябина, ну или так или иначе заявить о себе. Конечно же, изменить положение в составе и стать главным голкипером Жасбатыра. Но все мы также знаем, что Евгений Дерябин, конечно же, всем дает время поиграть, и Фанайлова достаточно много
минут было в этом первенстве, но как раз таки за счет вот таких вот игр может поменяться положение Ваганяна, который на сегодняшний день в очередной раз находится на замене. Ну и пока что Данил, конечно, справляется на отлично. Ну а генеральным спонсором Казахстанской федерации хоккея является букмекерская контора Parimatch. Parimatch играет они, побеждаешь ты. И именно Parimatch является онлайн-букмекером номер один в Казахстане. А Жасбатыр, в свою очередь, начинает новую атаку. Устремляются они вперед. Масли продолжает набег. Подопечных Евгения Дерябина на ворота Барыса. Ну а Барыс, в свою очередь, совсем уж затих. Давно мы не видели, конечно, со стороны столичных ребят полноценные атаки. Ну, конечно же, все по большому счету дело кураже сейчас присутствует в игре Жасбатыра. Очередная опасная атака. Начинается 11-я минута завершающего периода этого матча. Не побоюсь этого слова, так как мне кажется, уже на данный момент Парс все-таки не сможет забросить все 4 шайбы за 9,5 минут. Так как пока что Жасбатыр выглядит на голову выше. Трибунский вновь начинает атаку, оставляет шайбу назад. Не торопится подопечный Дерябина с какими-то действиями. Вот сейчас попытались обострить посредством передачи на Климента Баранова, но, к сожалению, слышим на свисток судьи. Опасный момент здесь был, когда Фокин мог забрасывать уже и пятую шайбу. Ну, конечно, уже ставить большую жирную точку в этой игре, но на этот раз пожалел Александр своего оппонента. Вашему вниманию, лидеры. По системе плюс-минус увидели мы стороны команды Барыс. Ну, а если вы также успели заметить, если не ошибаюсь, у Лента Барана по статистике плюс-минус как раз таки 21 на данный момент. И представьте себе, конечно же, дорогие друзья, насколько много пользы приносит этот игрок. И, конечно же, насколько силен Жасбатыр в моменты его присутствия на льду. Ну и как раз-таки лег на помине. Климент Баранов, видим, покидает лед за свою подножку. Их отсутствует он 2 минуты. А у Барыса тем самым появляется хорошая возможность для того, чтобы огорчить все-таки Данилу Фанайлова. О, Даниле, конечно же, так сказать, крепись. Конечно же, будет обидно второй раз подряд терять такую возможность, сыграть на ноль. Здесь была опасная атака, опасный бросок, но не так много опасности таил в себе этот момент. Но, тем не менее, поволноваться Панайлову стоило бы. Так как Барс вновь идет в атаку, и Фанайлов здесь уже во всей красе забирает шайбу в свою ловушку. Замечательная игра со стороны голкипера от Раусского клуба. Хороший бросок, конечно же, шел он непременно в самого Фанайлова, но, тем не менее, реакция Данилы в порядке. Очередное вбрасывание. Проигрывает Семенюгин этот розыгрыш. Монаш делает передачу налево, получает шайбу обратно. Полторы минуты еще. Барыс играть в большинстве.
передача назад, дальше Барс идет все увереннее, Симеониди забирает шайбу, дает передачу дальше на защитника, партнера по команде, но в очередной раз Барс забирает шайбу и останавливает атаку запечатанных Евгения Дерябин. Здесь опасно могло быть, конечно, не самое лучшее действие стороны вторичного хоккеиста. Да, у нас остановка в игре показывает нам крупным планом Фанайлова, которого, судя по всему, будут показывать в завершении этого матча очень и очень часто, так как мне кажется, что Барс будет атаковать все больше и больше. Артем Кошевник, Глеб Лукавенко, Шимин, Решко и Мигунов. Вот как раз таки эти ребята являются лидерами по системе. Плюс-минус в составе команды Барс. Здесь опасно, если бы, конечно же, смог перевести ворота шайбу игрок команды Жасбатер, не добровать Истомину, но тем не менее момент прошел успешно для голкипера столичного клуба. Здесь, да, конечно же, не совсем по-спортивному повел себя игрок Жасбатера. Посмотрим же поближе сейчас, какой же это был на самом деле. И, конечно же, судья устремляется сейчас к центру для того, чтобы показать нам, тоже было на самом деле. И здесь, конечно, за подножку входит в штрафной бокс Руслан Телегужаев. Надо отбывать уже свои 2 минуты, но Климент Баранов уже, по всему, очень скоро вернется на лед. Кальдин выигрывает вбрасывание. Да, уже буквально через пару секунд Баранов сможет помочь своим партнерам. Бросок! Посмотрите, как же здорово! Трибунский за счет такого вот падения, скольжения, как угодно, спасает своего партнера, голкипера. Может быть, даже от заброшенной шайбы. Так или иначе, момент был достаточно опасный. Здесь, к сожалению, Решетько не смог должным образом провести бросок. Илья Харченко вновь стремляется вперед. Посмотрим, сможет ли он вновь поразить ворота своего оппонента. Нет, ну, этот раз заигрался, конечно же, Илья. И вот он лучшим образом сыграл в моменте. Вновь Жасбатер забирает шайбу, вновь мы слышим свисток, и вновь у нас будет вбрасывание, показывает нам крупным планом 35-го номера команды Жасбатер, Батархана Баймерзаева, защитника Жасбатера. Иконников против Алдамжарова. Иконников выигрывает это вбрасывание. Передача дальше. В очередной раз свисток. Хальдин крупным планом для вас, дорогие друзья. Рядом с ним все тот же самый Баймерзаев. А это уже лидеры по 7 плюс-минус в составе команды Жасбатера. Илья Харченко, Баранов, Бойцов. И игроки, о которых я говорил, именно Харченко и Баранов являются теми, кто, чье присутствие на льду, конечно же, положительно сказывается на действиях команды Жасбатер. Тянули, если бы не Харамастан, а Сонна Дин, Шабул Шигн,
құрастырғысы келіп жатыр, бірақ та осындай алдам жарысында жігіттері жібер қойып жатыр, алдыңғы шепке қарай. Мұз мүмкін бәлкім тегіс емес пе, айтуыр барлығы құлап шығыл жүр, қоймастан келіп. Мұна бір түсірді де сондай орын алып жатыр жағдай. Масен Адиат. Алыстан бақтап көрді Қырғызбаев Жангір. Я, басымдылықты керемет орындаған Баранов тағы да кезекті ойындағы голын соқты. Жаңа төртінші голды айтып жатырмын. Я, басымдылық жағынан бұл жігіттерде ешқандай енді әңгіме жоқ. Баранов адам саны аз кезінде де соқты, басымдылық кезінде. Я, қарап отырмыз, адам саны аз кезіндегі салынған Барановтың голы бар, одан 5-5 форматында салынған Масленниковтың голы бар, және басымдылық кезіндегі салынған, ендігі көріп отырғанда Садыков пен Барановтың голы тағы бар. Барановтая дубль бүгін. Барлық жағдайда, барлық форматта салып шығып келе жатыр негізі Дерябиннің жігіттері. Былай қарайтын болсақ, бәлкім бүгін енді бір нәрсе өзгеретіндей жағдай тудырта алады ма? Өте жақсы негізгі көзделген соққа болатын тұған қазір Трибунский Константин орындауындағы, бірақ реакциясымен де Истомин Владимир де барлығы жақсы екен көрсетіп тұр. Я, енді 5 минуттан аз уақыт қалды. Бір нәрсе өзгерту, бірдеңе жасау, бір-екі гол соғу енді факт алатын болар. Енді сондай жағдай болса болатын бар, бірақ та енді бұндай матчты алып шығу мынандай жас батырға қарсы, қазірдің өзінде жас батыр шайбаны берер емес, өте қиын болады. Және мен ойламаймын бір нәрсе өзгереді деп. Қалған 4 минут уақыттың ішінде ертеңгі матч туралы ойлау керек секілденді осы уақыттан бастап Сергей Старыгиннің жігіттері. Себебі ертең енді жаңа пара, жаңа ойын демекші. Енді бұндай ойындарды тездетіп ұмытып, енді ойын біткен соң әрине ойын біте қойған жоқ, бірақ енді өзімде кішігірім келешекке қарай қадам басқалы тұрмын, айтып сол туралы. Енді қателікке бой алдыртып жатты, бірақ та әйтеуір Климент Баранов тағы қазір алдында пайда болды. Трибунский Константин болмайтын қателіктерін негіз жасамауы тиіс. Харченко мен Трибунскийін пас алмасу, Трибунский тағы да қателесті, пасты жай ғана бере салды. Және жақсы мүмкіндік, соққы тым жоғары, Мигунов Александрдың орындауында соққы болады, бірақ та ешбір жақсы іске әкелген жоқ. Бірге бір натыста соққы алып шықты. Айда күшті, айда жарайсың, айда мықты. Жақсы лақтырды негізі, мойындау керек. Жас батырдың форварды қазір көретін болмыз кім болған. Ол Баранов, әрине Баранов жақсы лақтырды, өте жақсы лақтырды. Әңгіме жоқ, сөз жоқ. Бірақ мына жігітке енді бүгін тұрды, енді барша жақсы тұрды, өз басы максимал тұрғыда жақсы тұрды. Бірақ та 4-1 болды, енді жіберіп қойып жатыр. Енді олайда да болады, керемет ойын өрнегін көрсетсе де жіберген есебі көп болатын жағдаяттар орын алып жатады хоккейде. Хоккейде негізі көп нәрсе болып жатады. 5 есе, 6 есе көбірек соққы жасап тастағанмен 0-1 мен ұтылып қалатын жағдаяттар да болып жатады. Бірақ соққыменен алға шығып кететін командалар баршылық. Сондықтан да бастысы ойын емес негізі, бастысы енді қорытынды есеп негізі. Қалай ұтқан маңызды емес, маңызды ұтқаны демекші. Бір мықты бапкер айтып еді футболдан, қандай да жағдаймен ұтқаны маңызды емес, тарихта қалатын ол цифрлар, ол есептер демекші. Ал біздер болса 4-0 есебіне қайта ораламыз. 2-ақ минут уақыт қалып жатыр. Қазір Телғожаев шайбаға таласын жүргізді, алайда ұтылып қалды. Бақта көрін Кошевник болатын тұғын. Енді шайбында да тағы да бас командасы барынша енді тымырсып жатыр. Бір әйтеуір бір нәрсе жасауға енді соққы жасап та жатыр. Алыстан да пас та барлығын көріп жатыр. Климент Баранов қазір Харченко жоқ келіп отыр. Харченко жақсы корпус, ай-ай-ай, кішігірім жетіңкіремей қалды. Барановқа қазір Климентқа бірер минуттар уақыт қалды. Азамат, жалпы сен эфирде болсаң, енді соңғы минуттар кезеңін әдеттегідей өзіңе беремін. Енді жас батырдың ойына не айтасың? 4-1 гол, былай айтқанда ойын
енді есеппенен сәйкесінше емес сияқты, бірақ та жас батыр енді былай айтқанда жақсы ойын өрнегін көрсетіп тұр, ал бізде тіпті басымдылық та тағы бар. Азамат, өз кезең. Ну, знаешь, я сам, конечно же, не сказал бы я, что как-то не по делу выиграл Жас Батыр, так как, конечно же, действиями вот этого вот парня, Климента Баранова, все в нападении у подопечника Евгения Дерябина было на высшем уровне, поэтому почему бы и нет. Жас Батыр замечательно провел все три периода. В первом периоде, конечно же, была образцовая игра со стороны атрауских парней в защите. Во втором периоде, можно сказать, что достаточно хорошо сыграли они уже, используя контратаки. Ну а в третьем периоде, не считая вот на конечной части третьего периода, весь третий период Разбатар атаковал. И поэтому, мне кажется, по всем аспектам в этой игре Разбатар переиграл своего оппонента, гостей из города Астана. Ну, конечно же, опять-таки, Панайлов в данный момент может получить возможность того, чтобы сыграть на ноль. Главное продержаться всего тут. Ничего, а здесь может быть еще один опасный момент. Нет, не совсем хорошо сыграл игрок команды Жас Батыр. И вовсе вернулся назад. Передачу вперед. Здесь продолжает бороться за шайбу нападающий Жас Батыра. Барас идет в последнюю свою атаку, можно уже сказать. Наверняка. И здесь вновь Фанайлов спасает свою команду. И буквально через 2 секунды, сейчас уже услышим мы финальный свисток этого матча. Таким вот образом Жас Батыр обыгрывает своего оппонента со счетом 4-0. Ну и, конечно же, Фанайлов уже с гордостью может отпустить ворота. Так как, напомню вам, Фанайлов за два матча все-таки сумел достичь своего. За два матча пропустил он всего одну шайбу. Ну а астанчанам, конечно же, приходится поддержать Истомина. Конечно же, несмотря на все 4 пропущенные шайбы, сыграл Владимир достаточно хорошо. Ну а Жас Батыр мы, конечно же, поздравляем. Поздравляем Евгения Дерябина, поздравляем всех болельщиков с этой замечательной победой, очень важной победой в плане турнирной таблицы, так как Барс является главным, одним из главных оппонентов на данный момент по турнирной таблице для Жас Батыра. И поэтому подопечный Евгения Дерябина сделал большой шаг на пути к лидерству турнирной таблицы. Таким вот образом 4-0. Сейчас вашему вниманию будут представлены все опасные моменты третьего периода, после чего, как всегда, мы рассмотрим все моменты уже все игры, всех 3 периодов и, конечно же, посмотрим на цифры.
Таким вот образом выглядели все опасные моменты третьего периода, все интересные моменты, все атаки, столкновения. Ну и то, о чем я говорил уже, сейчас нам будет представлена замечательная возможность для того, чтобы посмотреть моменты всего матча, как-то подытожить игру. И эти моменты как раз таки начинаются с атаки Бароса. Первыми своими атаки как раз таки начали гости, повторюсь, замечательно атаковали, ну и, конечно же, Панайлов был просто на высоте. Арман Садык, в свою очередь, уже с первых минут начал оказывать давление на Истомина, но в моменте, который мы с вами увидели, пока что у него не получилось прошить ворота столичного клуба, после чего моментов у Жасбатыра не уменьшилось. Климент Баранов как раз таки со своим партнером Ильей Харченко достаточно много времени проводил перед воротами Истомина. Вот сейчас вновь видим опасную атаку со стороны Баранова, но на этот раз было тщетно. Но зато в этом моменте Климент Баранов смог все-таки открыть счет. Посмотрите, как он обошел ворота и сыграл максимально искусно и максимально профессионально для того, чтобы первую шайбу свою в этом матче забить. А это момент того, как Маскин точным броском правый от вратаря угол, правый нижний угол, смог забросить вторую шайбу и увеличить отрыв уже от своего соперника. Это момент того, когда игрок команды Барос покинул лед на 5 минут, а именно Диарманаш. И за счет чего, конечно же, можно сказать, что после вот этого броска у Слана Телегужаева Арман Садыков в нужный момент и в нужное время оказался на пятаке и забросил третью шайбу. Ну а неудержимый Климент Баранов после передачи Ильи Харченко таким вот образом забрасывает четвертую шайбу. Его составит жирную точку в этом матче, но несмотря на это, продолжал атаковать. Слан Телегужаев также имел хорошую возможность. Илья Харченко пытался также продолжать делать передачи, но на этом голов мы больше не увидели. Таким вот образом, статистика 43-37 по броскам по воротам команды хозяев, 36-26 по выбрасываниям, впереди также Жасбатыр. По заброшенным шайбам в большинстве 2-0 в пользу Жасбатыра, по заброшенным шайбам в меньшинстве 1-0 также в пользу Жасбатыра. Ну и на 10 минут жасбатыровцы провели больше времени в штрафном боксе, но так или иначе это им не помешало, так как счет на табло вы видите сами. 4-0, хорошая победа для Жасбатыра. Увидимся завтра уже на второй игре этих двух команд. С вами были дуэт комментаторов, я так назову их, Фатурлат, и мой коллега Кадырбаев Ислам. Любите хоккей, смотрите хоккей. Увидимся завтра. Пока-пока. Большая неделя хоккея на телеканале «Инспорт». С 13 по 16 ноября Санкт-Петербург. Молодежная сборная Казахстана скрестит клюшки с дружинами из России и Белоруссии. Не пропустите!